Құрметті диссертациялық кеңес мүшелері және қатысушылар. Бізде диссертациялық кеңеске үшінші сұрақ бойынша Абдуәлиева Асима Абдымұратованың диссертациялық жұмысына байланысты бүгінгі қорғау қатысып отқан бізде 14 диссертация кеңес мүшелері. Қаншау қатысып отыр бізде? Қазір онда көрейік адам санына байланысты, өйткені мына сұрақты біз тез шештік, сол себептен уақытымыз бар, 2:30-да ғой бізге, қосылатындар болады. Әлі бізде уақыт бар, сол себептен кеңес мүшелері, Қазақстан Республикасы білім және ғылым саласындағы бақылау комитетінің ғылыми дәрежелер беру ережелеріне сәйкес кворум болғандықтан, кворум бар, және сарапшылар қатысып отырғандықтан диссертациялық кеңестің мәжілісін ашуға рұқсат етіңіздер. Бүгінгі мәжілісте докторант Абдуәлиева Асим Абдымұратованың 6D-120-100 ветеринариялық медицина мамандығы бойынша жануарлар құтырығына қарсы Рабдовак антирабиялық вакцинасын өндіру технологиясын МПИ стандартына сәйкес әзірлеу тақырыбында PhD философия докторы ғылыми дәрежесін алу үшін дайындалған диссертациялық жұмысын қорғайды. Ғылыми кеңесшілері Ахмет Садықов Нұрлан Нұралдинович, ветеринар ғылымдарының докторы, Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университетінің биологиялық қауіпсіздік кафедрасының профессоры, Валдовска Анда, PhD доктор, Латвия ауыл шаруашылық университетінің профессоры, сын пікір беруші рецензенттері, Қыдырманов Айдын Исағалиевич, ветеринария ғылымдарының докторы, микробиология және вирусология ғылыми өндірістік орталығы, вирустар экологиясы зертханасының меңгерушісі, профессор. Абишев Абдыхалық Абдыжапарович, ветеринария ғылымдарының докторы, ғылыми өндірістік мекеме Диавак жеке серіктестігінің директоры. Диссертация бірінші рет қорғалып отыр. Диссертация докторанттың құжаттарымен таныстыру үшін сөз диссертациялық кеңестің ғалым хатшысы Сарыбаева Динара Амангелдіқызына беріледі. Құрметті диссертациялық кеңес мүшелері және қатысушылар, PhD докторант Абдуәлиева Асим Абдымұратованың диссертациялық кеңеске Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің білім және ғылым саласындағы бақылау комитетінің талабы бойынша келесі құжаттарды ұсынды. Диссертациялық кеңес төрағасы атынан өтініш, кадр ісі есебіндегі іс парағы, жоғары білімі және жоғары оқу орнынан кейінгі білімі жөніндегі дипломдарының көшірмесі, докторантураның 6D-120-100 ветеринариялық медицина мамандығы бойынша оқу бағдарламасын игеру туралы транскрипт, ғылыми еңбектерінің тізімі, баспа таңбасы, диссертация тақырып бойынша жалпы 15 жарияланым бар, оның ішінде комитет ұсынған ғылыми баспаларда 8, оның ішінде 4 пайдалы модельге патент, 1 әдістемелік ұсыныс, Scopus компаниясының дерекқорына енетін халықаралық ғылыми баспаларда 1, халықаралық конференция материалдарында 5 жарияланым бар. Тақырыбы мен ғылыми жетекшілері бекітілгендігі туралы хаттаманың көшірмесі, Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университеті басқарма төрағасының орынбасары, провоз, профессор, Қазақстан Республикасының ұлттық ғылым академиясының академигі Тіреуов Қанат Маратұлы бекіткен биологиялық қауіпсіздік кафедрасының кеңейтілген мәжілісінде диссертациялық жұмыстың талқыланғандығы жөніндегі хаттаманың көшірмесі, отандық және шетелдік ғылыми жетекшілерінің пікірлері, ұсынылған құжаттар мен алдын ала сараптау материалдары комитеттің ғылым дәрежесін тағайындау ережелеріне сай келеді. Енді докторанттың кадр есебі жөніндегі іс парағын оқуға рұқсат етіңіздер. Абдуәлиева Асим Абдымұратовна 5.02.1986 жылы неге келген, туған жері Түркістан облысы Созақ ауданы Жартытөбе елді мекені, ұлты қазақ, азаматы Қазақстан Республикасы, білімі жоғары. 2003-2008 жылдар аралығындағы Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетін білім алып, агроөнеркәсіп факультетінде тәмамдаған, мамандығы селекционер биотехнолог біліктілігін алып шығады. 2011-2013 жылдар аралығында Мирас университетінде биология факультетінде биолог квалификациясын алып шыққан.
2017-2020 жылдар аралығындағы Қазақ ұлттық аграрлық университетінің ветеринариялық медицина мамандығында білім алды докторант. Шет тілдер бойынша орыс тілі еркін, ағылшын тілі сөздікпен. Жалпы 15 ғылыми еңбектері жарық көрген және BioScience базасында бір мақала 4 пайдалы модельге патент. Еңбек жолы 2008 жылдың жаңа тамыз айынан 2009 жылдың тамыз айынға дейін аралықта Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде зоотехния кафедрасында оқытушы. 2010 жыл мен 2011 жылдар аралығында аталған кафедрада аға оқытушы. 2011-2012 жылдар аралығында Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің ТППЖ кафедрасында аға оқытушы. 2016-2017 жылдар аралығында докторант Қазақ ұлттық аграрлық университетінің биологиялық қауіпсіздік кафедрасында. 2020 жылдың тамыз айынан 2020 жылдың қыркүйек айына дейін аралықта биологиялық қауіпсіздік кафедрасында ассистент. Жалпы отбасы жағдайы тұрмыста жұбайы Құрман Мақсат Өткелбайұлы қазақ. Осымен тамам, рахмет. Сұрақтарыңыз болса, вопрос есть ученому секретарю? Рахмет, отырыңыз. Диссертациялық жұмысын баяндау үшін сөз Абдуалиева Асем Абдумұратовнаға беріледі. 20 минутке дейін уақыт сізге. Құрметті диссертация кеңесінің төрағасы, мүшелері және қатысушылар, сіздердің назарларыңызға ұсынылған жануарлар құтырғына қарсы рабдовак антирабиялық вакцинаны өндіру технологиясын GMP стандартына сәйкес әзірлеу тақырыбы бойынша орындалған диссертациялық жұмыстан қысқаша баяндауға рұқсат етіңіздер. Ғылыми кеңесшілер профессор Ахметсадов Нұрлан Нұралдинович және профессор Анда Валдовска. Құтырық табиғи ошақтық аса қауіпті соңы өліммен аяқталатын зоантропонозды жұқпалы індет. Халықаралық эпизоотиялық бюроның мәліметі бойынша әлемде 150-ден астам елде жануарлар арасында құтырық індеті тіркеледі. Яғни осы індетпен тіркелудің тиімді жолы жануарларды уақытында вакцинациялау. Бүгінгі таңда бәсекеге қабілетті препараттарды өндіру технологиясын GMP стандартына сәйкес әзірлеу, яғни осы қазіргі таңдағы өзекті мәселе болып отыр. Осы өзекті мәселеге алға қоя отырып, біз алдымызға мынадай мақсат қойдық. Жануарлар құтыруына қарсы инактивацияланған сұйық рабдовак антирабиялық вакцинаны халықаралық GMP стандартына сәйкес өндіру технологиясын әзірлеу және өндіріске енгізу. Осы мақсатты іске асыруға біз бірнеше міндеттерді атқардық. Құтырық вирусының өндірістік СВС-11 штамын өсіруге арналған жас өсінділерін анықтау және биореакторда суспензиялық әдіспен өсірудің параметрларын зерттеу. Рабдовак вакцинасын әзірлеуге арналған инактиванттың және адиванттың оңтайлы концентрацияларын анықтау, сонымен қатар дайын болған рабдовак вакцинаның тәжірибелік серияларының иммунобиологиялық қасиеттерін зертханалық және өндірістік жағдайда зерттеу. Жалпы диссертациялық жұмыс 2017-2020 жылдар аралығында Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университетінің биологиялық қауіпсіздік кафедрасында және ғылым қоры акционерлік қоғамының қолдауымен жануарлар құтырғына қарсы рабдовак антирабиялық вакцинасын халықаралық GMP стандартына сәйкес өндіру ғылыми жобасы негізінде антиген ғылыми өндірістік кәсіпорынның вирустық препараттарды өндіру бөлімінде атқарылды. Жалпы зерттеу жұмыстарының нысаны ретінде ANSES анықтамалық зертханасынан алынған құтырық вирусының өндірістік СВС-11 және бақылаулық СВС-27 штамдары, сонымен қатар референттік жасуша линиясы BHK-21 клон 13 ATC коллекциялық мұражайынан алынды.
Жалпы зерттеу жұмыстарымызды СВС-11 штамына сезімтал жасша өсінділерін бейімдеуден бастадық. Ол үшін біз өзімізде осы антиген ғылыми өндірістік кәсіпорының жасушалық коллекциялық мұражайында сақталған БХК-21 мексикалық сублиниясы, Веро, МДСК және БХК-21 ағылшын сублиниялар таңдалып алынды. Нәтижесінде құтырық вирусының өндірістік СВС-11 штамына сезімтал 10 рет пассаждау нәтижесінде жасша өсіндісіндегі вирустық титр БХК-21 мексикалық сублиниясында 6 логарифм тіндік цитопатиялық әсерге ие болды. Алдарыңызда берілген суретте құтырық вирусы өндірістік СВС-11 штамына аталған жасша өсінділердің бейімделген фотосуреті көрсетілген, яғни 70 есе үлкейтілген суреті. Мына жерде графикке назар аударсаңыздар, құтырық вирусы СВС-11 штамына сезімтал жасуша өсінділерінің арасындағы геометриялық титрлер ретінде көрсетілген стандарттық қателіктер есептелді. Яғни ол АНОВА арқылы есептеліп, ТУКЕ бірнеше салыстырмалы тексерілді. Нәтижесі сенімді деп есептедік. Келесі зерттеу жұмыстарымыз биореакторда суспензиялық әдіспен БХК-21 жасуша өсіндісін өсіру үшін бірнеше егу концентрациялары анықталды. Яғни бастапқы егу концентрациясы 200-300 мың жасуша сантиметр куб дәрежесінде, бақылау кезіндегі жасушалардың концентрациясы 24-48-78 сағат бақыланды. Нәтижесінде 200-300 мың сантиметр куб дәрежесіндегі алынған егу концентрациясы 48-78 сағатта тиімді болып, 1 800 000 жасуша сантиметр куб дәрежесіне жетіп, жасушалардың өміршеңдігі 92% көрсетті. Енді сол нәтижелер заманауи контест деген құралғы бар, сол құралғы арқылы есептеліп, 10 секунд ішінде алынған нәтиже үлгілері. Яғни жасыл түспен берілгендер жасуша санының өміршеңдігін білдіреді, ол бізде 92% және 90% 78 сағатта, 48 сағатта 92%. Сонымен қатар өлген жасушалардың саны қызыл түспен белгіленген. Жалпы келесі зерттеу жұмыстарымызды құтырық вирусының СВС-11 штамының жинақталуына, яғни БХК-21 жасуша өсіндісінде бейімделген жұқтыру дозасына байланысты зерттеу жұмыстары атқарылды. Ол үшін 0.1, 0.1, 0.1 жұқтыру дозалары таңдалып, 37 градус температурада вирусты өсіру мерзімі 78 сағатта 6.125 тіндік цитопатиялық әсерге ие болып, бізге тиімді 0.1 жұқтыру дозасы таңдалып алынды. Келесі зерттеу жұмыстарымыз өсіру ұзақтығына байланысты, яғни сағатпен есептелді, яғни 24-48-78-96 сағаттарда құтырық вирусының жинақталу динамикасы анықталды. Яғни БХК-21 жасуша өсіндісіне бейімделген, яғни стационарлық және суспензиялық әдістермен салыстырмалы зерттеулер жүргізудің нәтижесінде 72-96 сағатта вирус титрі 6.150-ді құраса, стационарлық әдісте, суспензиялық әдісте 7.125 логарифм тіндік цитопатиялық әсерге ие болды. Яғни келесі зерттеу жұмыстарымызда біз үшін тиімді, яғни суспензиялық әдіспен өндіруді таңдап алдық. Жалпы құтырық вирусын өсіру үшін әртүрлі температуралық режим міндетті түрде атқарылады. Ол режимдер бізде 30, 33, 35, 37, 40 градустар таңдалып, өсіру ұзақтығы 3 тәулік, яғни 78 сағатта 3 рет пассаждау нәтижесінде 6.125-ті көрсетті. Сурет нәтижесінде қарасаңыздар, жасушалардың өсімі, яғни 37 градуста 1 800 000 TCD-ға жеткенін көрсетеді. Яғни біз үшін тиімді осы 37 градус таңдалып алынды. Келесі зерттеу жұмыстары жалпы биореакторға құтырық вирусының жинақталуына ауа көлемінің әсері зерттелді. Ол үшін жаңағы 20-90 миллилитр сантиметр куб арасындағы топтар алынды. Яғни нәтижесі бағана жоғарыда атап өткендей АНОВА-мен жүргізілді. Содан кейін салыстырмалы тексерулер ТУКЕ тесті арқылы есептелді. Яғни нәтижесінде 70 миллилитр сантиметр куб дәрежесінде біз үшін тиімді дәрежені, аэрация дәрежесі шықты.
Келесі суретке назар аударсаңыздар, яғни құтырық вирусы СВС-11 штамын анықтау үшін иммунофлуоресценция әдісімен жүргізілді. Яғни, нау, 5-ші суретте құтырық вирусының флуоресценциясы, және 6-ші суретте бақылаулық фотосурет. Жалпы ол флуоресценция әдісімен есептеген кезде 4 балдық шкаламен бағаланып отырды. Келесі кестеге назар аударсаңыздар, қоректік ортадағы фетальді қан сарысуының концентрациясының, яғни құтырық вирусының жинақталуына деңгей әсері есептеліп шықты. Яғни сүймелде ортасындағы фетальді қан сарысуының 1, 2, 5, 10 пайыздық концентрациялары таңдалып, цитопатиялық әсерінің байқалуы 78 сағатта байқалды, және 3 рет титрлеу барысында нәтижесінде 6,150 логарифм тіндік цитопатиялық әсерге ие болды. Біз үшін тиімді концентрация сүймелде ортасы үшін 2% концентрация таңдалып алынды. Енді сол нәтижеге қол жеткізгенімізді дәлел ретінде мына жерде графпад призм бағдарламасы арқылы есептелген жаңағы жоғарыда атап өткен 4 концентрацияның арасындағы салыстырмалы қателіктер есептелді. Яғни сенімді нәтижеге қол жеткізгенімізге назар аударыңыздар. Келесі зерттеу жұмыстары осы аталған стационарлық және суспензиялық әдістердің арасындағы биологиялық белсенділігін бақылауға салыстырмалы зерттеулер жүргізілді. Ол үшін алдын ала дайындалған 10-1 дәрежесінен 10-7 дәрежесі аралығында вирустық сұйылтпалар титрленді. Яғни нәтижесінде стационарлық өсіру әдісінде 10-6 дәрежесінде 6,125 логарифм тіндік цитопатиялық әсерге ие болса, 10-7 дәрежесінде суспензиялық әдіспен өсіру тиімді, яғни жоғары биологиялық белсенділікті алдық. Келесі зерттеу жұмыстарымыз жалпы құтырық вирусы СВС-11 штамын инактивациялаудың салыстырмалы кинетикасы анықталды. Ол үшін полиэтилемин және димеретилемин деп аталатын инактиванттардың концентрациялары алынып, салыстырмалы зерттеулер жүргізілді. Нәтижесінде полиэтилемин инактивантының 0,102, 0,103, 0,104 қорытынды концентрациялары таңдалып, 4, 37, 22, 24 градус аралығындағы инактивация дәрежесі есептелді. Яғни 4 градуста осы аталған, жоғардағы аталған қорытынды концентрацияларда ешқандай инактивация жүрген жоқ. 37 температурада барлық аталған қорытынды концентрацияларда жылдам жүрді инактивация. Нәтижесінде 0,104 қорытынды концентрация 22-24 сағатта 48 сағатта, градус 22-24, яғни 48 сағатта толық инактивация жүргенін көрсетеді. Сонымен қатар димеретилемин қорытынды концентрациялары 0,1, 0,2, 0,3 қорытынды концентрациялары таңдалып, дәл осындай зерттеу жұмыстар жүргізілді. Нәтижесінде 4 градуста аталған қорытынды концентрацияларда ешқандай инактивация жүрген жоқ. Суреттен қарасаңыздар, одан кейін 37 градуста аталған қорытынды концентрацияларда жылдам жүреді инактивация, және 22-24 градуста 0,2 қорытынды концентрациясы 24 сағатта толықтай инактивацияланды. Жұмысымыздың нәтижесінде осы 0,2 қорытынды концентрациясы таңдалып алынды. Жалпы суретке назар аударсаңыздар, Абдавак вакцинасының өндірілген технологиялық сызба нұсқасы әрине жасуша өсіруден басталды. Одан кейін жасушаларға жаңағы құтырық вирусын бейімдеуден, сонымен қатар жалпы зерттеулер өндірістік жануарларға, сонымен қатар зертханалық жануарларға жүргізіліп, дайын өнім алынды. Келесі зерттеу жұмыстарымыз Абдавак вакцинасының тәжірибелік сериясын дайындау болды. Сонымен қатар ол үшін құтырық вирусы СВС-11 штамының биологиялық белсендігі 7,125 логарифм тіндік цитопатиялық әсерге ие болып, сол суспензияға димеретилеминнің қорытынды концентрациясы 0,2, мантанит адюванты қосылып 15% ISA-201 BG қосылды, және тиомерсал консервант ретінде 0,5 сантиметр куб дәрежесінде қосылып, Рабдавак вакцинасының құрамы анықталды.
Жалпы, жоғарда аталған вакцинаның тәжірибелік үлгісіне келесі зерттеу жұмыстары стерилділігі анықталды. Стерилділік әртүрлі қоректік орталарда, яғни сабура ортасында, кетароци, сонымен қатар етпептонды, агар етпептонды сорпаларда жүргізіліп, рабдовак вакцинасының стерилділігі анықталды. Яғни ешқандай микрофлоралардың болмағандығын сурет нәтижесінен көруге болады. Келесі зерттеу жұмыстары осы аталған тәжірибе үлгісіндегі рабдовак вакцинасының зиянсыздығын зертханалық тышқандарда анықталды. Ол үшін салмағы 10-12 грамм болатын зертханалық ақ тышқандар алынып, оларға 0,5 сантиметр куб дәрежесінде терішілік егіліп 14 күн бақылауға алынды. Бақылау нәтижесінде ешқандай физиологиялық ауытқулар болған жоқ, тышқандарда салмақ қосу байқалды, сонымен қатар ешқандай өлім тіркелмеді. Яғни вакцинамызды зиянсыз деп бағаладық. Келесі зерттеу жұмыстары рабдовак вакцинасының иммуногенді индексін анықтау үшін BioCanR референс вакцинасымен салыстырмалы зерттеулер жүргізілді. Ол үшін аталған екі вакцинадан 4 сұйылтпа дайындалды, сөйлетте көрініп тұр. Яғни ол осы 4 сұйылтпаға әр топқа 10 тышқаннан бекітілді. Осы тышқандарға вакцинация апталық 2 рет жүргізілді, яғни құрсақ шірік 0,5 сантиметр егілді. Бақылау барысында СВС-27 штамынан дайындалған жаңағы сұйылтпалар дайындалып, интерцеребральды егілді. Яғни ары қарай тірі қалған тышқандардың саны анықталды. Суретте назар аударсаңыздар, СВС-27 штамының дозасын анықтау үшін оның минус дәрежесінен, оның 4 дәрежесіне дейінгі сұйылтпалардан бағанағы жоғарда атап өткен бақылау ретінде қолданған сәтімізде оның минус 3 дәрежесі таңдалды. Себебі 10 күн бақылау барысында ешқандай тышқандардың тірі қалғаны байқалмады. Келесі жұмыстарымызда бақылау ретінде оның 3 минус 3 дәрежесі таңдалып жұмыстар жүргізілді. Келесі слайдта назар аударсаңыздар, вакцинаның иммуногенді индексі мына формула бойынша анықталды. Яғни аталған бақылау ретіндегі BioCanR вакцинасымен салыстырмалы зерттелген кезде біздің өндірген рабдовак вакцинасының арасында ешқандай айырмашылық жоқ. Айырмашылықтар ANOVA арқылы жүргізілді және түкке тестінің бірнеше салыстырмалы тексерілді. Яғни нәтижесінде екі халықаралық бірлікке ие болып, халықаралық эпизоотиялық бюроның ұсынған бірден төмен болмау керек деген халықаралық бірлікке, яғни біздің вакцинамыз тиімді дәреже көрсетті. Жалпы келесі зерттеу жұмыстары дайын болған вакцинаны өндірістік жағдайда тексеру болды. Ол үшін вакцина егілген қойлардағы иммуногенді белсенділік бетараптау реакциясы арқылы жүргізіліп, рабдовак BioCanR бақылау ретінде, яғни бақылау тобына 5 қой, 2 аталған вакцинаға 5 қойдан тәжірибелер жүргізілді. Яғни нәтижесі вирусты бейтараптау титрмен көрсетілді, яғни 365 күнге дейінгі тексеру нәтижесінде рабдовак вакцинасының иммуногенді белсенділігі 1,125-1,150-ге дейін жетіп, яғни вакцинаның тиімділігі анықталды. Сонымен қатар, мына суретте нәтижесін көрсету мақсатында қойдық, яғни вакцина егілген қойлардағы иммуногенді белсенділік 365 күнде 1,122 логарифмтіндік цитопатиялық әсерге ие болды. Яғни вакцина егілген қойларда иммунитет қалыптасып, иммуногенді белсенділік 365 күнге дейін сақталды. Сонымен қатар дәл осындай жұмыстар жаңағы итке жүргізілді. 4 ит жаңағы антигеннің вивариден алынды. Осы рабдовак вакцинасының иммунизацияланған иттердегі қан сарысын зерттеу нәтижелері 12 айға дейін 1,125 логарифм тіндік цитопатиялық әсерге дейін жеткендігін көрсетеді. Нәтижесі фотосуретте көрсетілген рабдовак вакцинасымен иммунизацияланған иттердің қан сарысуында вирусты бейтараптау титрінің арасындағы айырмашылықтар, яғни 12 айда вакцинаның жаңағы мерзімі 12 ай, сақталуы 1,122 логарифм тіндік цитопатиялық әсерге болып, жаңағы аталған иттерде иммунитет қалыптасып, сонымен қатар бейтараптау титрінің нәтижесі биологиялық белсенділігі анықталды.
Сонымен қатар, келесі зерттеу жұмыстары рабдалок вакцинасы иммуногенді белсенділігін әртүрлі температураларда, яғни 2-8, 15-22, 37 градус аралығында вакцинаны сақтау мерзімі анықталып, нәтижесі алдарыңызға берілді. Яғни 2-8 градуста нәтижесінде 365 күнге дейін вакцинаның сақталу мерзімі анықталса, 15-22 градуста 180 күн, 37 градуста 90 күнде иммуногенді белсенділігі жойылды. Біз үшін тиімді 2-8 градус сақтау мерзімі болып табылды. Келесі слайдтарда қорытындылар және тәжірибелік ұсыныстар берілген, оны оқымауға рұқсат етіңіздер, себебі алдарыңызда бар. Жалпы жұмысымызды қорытындылай келе, осы өндірген рабдовак вакцинасының нормативтік техникалық құжаттары әзірленді, сонымен қатар ұйым стандарты алынды. Вакцинаға тіркеу куәлігі алынды, сонымен қатар вакцинаға маркетингтік рұқсаттама Грузия мемлекетіне тіркелді, және меншікті зерттеу нысандары ретінде вакцинаға рабдовак атауы беріліп куәлік алынды, сонымен қатар бірнеше патенттермен расталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Рахмет. Ғалым хатшыға сұрақтарыңыз бар ма? Ғалым хатшыға диссертантқа деген сұрақтарыңыз ізденушіге. Құрметті кеңес мүшелері, сұрақтарыңыз диссертантқа ізденушіге. Ақ ойсақ болады ма? Болады, болады. Саламатсыздар ма? Қайырлы күн, Қуандық Дәулетбаевич. Сұрақ қоятын. Мен естіліп тұр ма дауысым? Естіліп тұр, жақсы, жақсы. Мен біріншіден нені тыңдап шықтым. Доклад жақсы өте. Бірақ дегенмен де менде бірнеше мынандай сұрақтар бар. Бірнеше жұмыстың жаңалығы туралы айтып берсеңіз. Себебі бұл технология бәрімізге белгілі. Технология бұрыннан бар технология, бірақ ешқандай еш жерде оның жаңалығы осы бұрынғы технологиядан қандай айырмашылығы бар. Сол жөнінде ештеңе естімедік. Бұл бірінші сұрақ. Келесі сұрақты айта берейін бе? Жоқ. Айта беріңіз, сұрақтар жазып отыр. Бұның жауап береді. Айта беріңіз. Екінші сұрақ. Сіз зерттеу, мен сіздің диссертацияңызбен танысып шықтым. Диссертация барысында, технологияны әзірлеу барысында, яғни, вирустық суспензияның толық инактивациясын тексердіңіз. Одан кейін оны вакцинаның құрамында тағы да тексердіңіз. Вакцинаның толық препарат дайын болған кезде тағы да толық инактивациясын тексердіңіз. Осының қайта тексерудің қаншалықты маңызы бар қайталап тексерудің? Бұл екінші сұрақ. Сұрақ түсінікті ма? Толық инактивациялау не үшін қажет дейсіз бе? Толық инактивация, сіз вирустық суспензияны тексердіңіз. Сон тексеріп болғаннан кейін дайын вакцинада тағы тексердіңіз. Сол қайта тексеру қаншалықты маңызы бар, қаншалықты қажет? Түсіндім, рахмет, аға. Үшінші сұрақ. Сіз диссертацияңыздың тақырыбында GMP талаптарына сәйкес вакцина әзірлеу деп солай айтылған диссертацияның тақырыбы. Бірақ сіздің баяндамаңыздан, немесе сіздің диссертацияңыздан GMP талаптарына қатысты бір ауыз сөз естімедік. Үшінші сұрақ. Төртінші сұрақ. Сіз BHK-21 жасушасын қолдандыңыз. Соның ішінде С-13 клонын. Ол С-13 клоны, біздің білуімізше, ол стационарлық әдіспе бейімделген жасуша линиясы болатын. Сіз одан қалай суспензиялық линияны алдыңыз? Әзірге осы сұрақты. Сұрағыңызға рахмет, Қуандық Дәулетбаевич. Бекович, Дәулетбаевич, кешіресіз. Жауап беруге рұқсат етіңіз.
Жұмыстың жалпы жаңалығы, менің біздің зерттеуіміз бойынша жүргізген жұмыстардың жаңалығы патенттерде көрсетілген, яғни құтырық вирусын СВС-11 штамын, яғни БХК-21 жасша өсіндісіне бейімдеу барысында жаңа қоректік орталар анықталды. Қоректік ортаны өсірудің жолдары деген бізде патент алынды. Сол патентпен расталады. Және технологиялық өсіру әдістері. Сонымен қатар, және СВС-11 құтырық вирусының параметрлері. Яғни, бағана өзіңіз атап өттіңіз, биореакторда сіз қалай өсірдіңіз деп, сол өсірудің әдістері бізде жаңалық. Және екінші сұрағыңыз бойынша жұмысыңыздың екінші рет толық инактивациялау жүргізілдіңіз. Оның маңызы неде деп отырсыз. Рахмет. Толық инактивациялаудан кейін бірнеше өндірістік жағдайда да вакцина иммуногенді белсенділіктер анықталды. Себебі дайындалған вакцинаның жаңағы 12 айға берілген мерзімдегі тиімділігі сақталу нәтижесінде біз алған вакцина иммуногенділігі 12 айға дейін сақталды. Сондықтан жаңағы бұл зерттеудің маңыздылығы өте зор, себебі 12 айдан кейін, вакцинадан кейін вакцина тағы да бір жылдан кейін егілсе, мүмкін бұрынғы жаңағы құтырық вирусының антигендері туындап, қайтадан ауру ошақтары шығып кетуі мүмкін. Сол себепті екі рет, үш рет зерттеу маңызды деп ойлаймын. Келесі зерттеу жұмыстарыңызда ешқандай GMP туралы мәліметтер айтпадыңыз дедіңіз ба? GMP стандарты бойынша жалпы 2006 жылы осы Қазақстан, жалпы өзі 1963 жылы Ақшта осы GMP стандарты бекітіліп, әлемге жаңа таратылған болатын. Яғни біздің Қазақстан Республикасында GMP стандарт бойынша тек қана 2006 жылдан бастап ғалымдар жұмыс істеп келеді. Сондықтан бізге жалпы 2017-20 жылдар аралығында акционерлік қоғам қолдауымен бізге берілген тақырып болған. Осы GMP стандартына сәйкес препарат өндіру. Сол себепті соны негізге ала отырып, осы зерттеу жұмыстары жүргізілді. Және БХК-21, төртінші сұрағыңыз, БХК-21 жасша өсіндісі, клон 13. Именно осы клон 13 қалай сіздер биореакторға бейімдедіңіз? Жалпы биореактордың барлық параметрлары өсіру барысында зерттеліп шықты. Температурасы, pH-ы, және ауа көлемі, аэрация дәрежесі. Сондықтан стационарлық методта бірден әсер етіп, БХК-21 жасша өсіндісіне тез бейімделеді. Ол белгілі әдіс. Ал биореактордағы артықшылық осы БХК-21 жасша өсіндісінің 72 сағатта 1100 есе даже біздің құтырық вирусын жинақталуымызға әсері зор болды. Сол біздің ғылыми жаңалығымызға кіреді. Рахмет. Қуандық Дәулетбаевич, қанағаттандыңыз ба сұрақта жауабына? Мен толық қанағаттанған жоқпын. Мен себебі мен бірінші сұрағым, екінші сұрағым бойынша вакцинаның вирустық суспензияны толық инактивациялануын қалай, қаншалықты екі рет тексеруді маңызы бар? Бұл бір рет тексергеннен кейін жеткілікті емес пе? Осы сұраққа мен толық қанағаттанар жауап ала алмадым. Екінші, GMP талаптары бойынша. GMP талаптары ол біздің түсінігімізше, ол жиынтық ұғым. Оның ішінде, яғни өндірістік алаңның сәйкестігі, өндірістік алаңның валидациясы, өндірістік құрал-жабдықтардың валидациясы және калибровкасы, өндірістік процестің критикалық нүктесі, өндірістік серияның валидациясы, персоналдардың қойылатын талаптар және өнімнің сапасы туралы бірде-бір сөз айтылған жоқ. Осы жөнінде не айтар екен? Кешіресіз, жалпы атайтын нәрселер бар. Бұл GMP, халықаралық GMP стандартына сәйкес антиген ғылыми өндірістік орталығының жаңағы мұражайлары, сонымен қатар қызметкерлердің жұмыс істейтін бөлімдер, жаңа вирусологиялық бөлімдері, сонымен қатар жасушаны өсіру мұражайы, яғни биотехнология деген бөлімі бар. Сол сияқты А, Б, С деген пункттерге бөлініп, яғни осы GMP стандарттарына толық сәйкес келіп, біздің жұмысымыздың нәтижесінде, яғни арнайы құжаттамалар алынды.
толық инактивациялау не үшін екі рет жүргіздіңіз? Яғни біз дайындаған өндіріс ретінде дайындаған осы Рабдовак вакцинаның тиімділігіне көз жеткізуіміз үшін екі рет зерттеу міндетті. Яғни вакцинаның 12 айға дейінгі ұстап тұратын иммунобиологиялық қасиеті, яғни иммунитетке әсері қосылған оның құрамындағы заттарына байланысты артықшылықтары зерттелді. Рахмет. Қуандық Дәулетбаевич, сұрақтарыңыз бар ма? Қанағаттандыңыз ба? Әзірге менде осы қалған рахмет. Рахмет сұрақ. Сұрағыңызға рахмет, қуандық Дәулетбаевич, рахмет сізге. Сұрақ қоям деушілер болса. Кім сұрақ қояды? Там нажмите кнопку. Владимирович Кирпиченко, член совета, пожалуйста. Асима Абдимуратовна, если я буду говорить на русском, вам будет понятно? Да. Замечательно. Значит, мой вопрос состоит в следующем. Во-первых, по замечаниям. На 14 слайде вы показали, если можно, пожалуйста, откройте 14 слайд. Да, вот здесь. Вы показываете, что вы добавляете фетальную сыворотку в концентрации 1%, самый начальный, правильно? Угу. В автореферате у вас начинается с 2%. Это техническая ошибка или какие-то несовпадения в данных? Кешіресіз, ол техникалық ошибка болу мүмкін. Себебі біз екі рет, үш рет дайындадық на жұмысты. Одан кейін аттестация кезінде екі рет дайындалды. Сол себеп техникалық ошибкалар кетіп қалған шығар. Следующий вопрос у меня состоит по культурам клеток. БХК-21, американская линия и мексиканская линия, вы использовали две. Почему мексиканская линия показала себя лучше американской? Вы можете пояснить? БХК-21 сериалық аламан белегінен алынға жасша өсіндісі, яғни үздіксіз өсуге өте жоғары тиімділігін көрсетті, ал БХК-21 ағылшын сублиниясы тек қана титрлеу кезінде, үш-ақ рет титрлеу жүргізген кезде оның өсімі тоқтап қалды. Сондықтан біз айырмашылығы ретінде бірденен мексикалық сублинияны субстрат ретінде таңдап алдық. Так, одан кейін соңғы сұрағым осындай. Сіз инактивация жасадыңыз. Инактивациядан кейін сіз 78-ші бетте диссертацияның көрсетіп тұрсыз. Титрі, вакцинаның титрі 7-25 логарифм. Ол титрді қалай анықтадыңыз? Если вирус у вас не работает на культуре клеток, как вы определяли титр? Жалпы вирусның титрін қалай анықтадыңыз деген сұрақ па? Инактивациядан кейін, иә. Инактивациялау нәтижесінде бізде полиэтилемин концентрациялары қорытынды алынды, және инактивант димелетилеминнің қорытынды концентрациялары таңдалды. Енді нәтижесінде екеуін салыстырмалы өсіру құтырық вирусын инактивациялау нәтижелерінде 22-24 сағатта димелетилеминнің жалпы 0,2 қорытынды концентрациясы толық инактивациясы 24 сағатта ертерек жүрді. Ал полиэтилемин инактиванты ешқандай біздің инактиванттан кем деп айталмаймыз, себебі толық концентрациясында оның да 0,4 дәрежесіндегі концентрациясы 48 сағатқа дейін инактивацияланды. Сол себепті біз үшін тиімді енді болашақ жұмыстарымызда димелетилеминнің 0,2 концентрациясы таңдалып алынды. Иә, рахмет. Сіз концентрацияны таңдап алдыңыз. Он жасадыңыз концентрацияны. Одан кейін, сіз инактивацияны жасап болғаннан кейін, сіз вирустың титрін анықтадыңыз, ой? Соны қалай анықтадыңыз? Жалпы құтырық вирусының арнайы сұлпалар дайындалды, алдын ала қоректік орталар, яғни БХК-21 өсіндісінен дайындалған пробиркаларда оның минус 1 дәрежесінен, оның минус 7 дәрежесіне дейінгі сұлпалар дайындалды. Именно осы суспензиялық және стационарлық өсіру әдістері кезінде екеуін айырмашылығы зерттеліп, инактивациялы уақытына да осы жалпы сұйылтпалардың да әсері зор болды. Сондықтан
оның минус 7 дәрежесінде алынған жаңа құтырық вирусын жинақталған. Соған біз инактивация жүргіздік. Жарайды, рахмет. Так, спасибо, Владимир Владимирович. Рахмет сізге. Сұраққа қанығатсыз ба? Жауабына? Так, келесі сұрақ. Кеңес мүшелер, сұрақтарыңыз бар ма? Менде бір сұрақ бар. Әсем Абдымұратына, сізге мынандай сұрақ. Вакцинаның құрамында адювант болады. Сіз мантанитті қолданыңыз. ИСА қанша қолданыңыз? 201, да? Соның қосу мөлшерін анықтадыңыз. Қосу мөлшерін қалай анықтайсыз? Рахмет сұрағыңызға, Пірмкош Опанғұлович. Жалпы адювант бұл иммуногенмен бірге жаңа бір мезгілде енгізген кезде иммундық жауапты күшейту үшін жалпы қолдандық. Яғни мантаниттің біз құтырық вирус антигенін араластыру үшін 85% вирустық суспензияға 15% қорытынды концентрациясын қоздық. Бірақ адюванттың жаңа ИСА 201 именно сол адювантты біз 15% және 50% қосып, соның ішінде 20% қосып, 3-4 рет зерттеулер жүргізілген. Нәтижесінде 15% қорытынды концентрация біз үшін тиімді болды. Яғни вакцинаның арғарайғы иммундық жауапты күшейту үшін әсері осы 15% көрсетті. Себебі қалған аталған мен атап өткен жаңа концентрациялардағы айырмашылықтар вакцинаны жануарға өндірістік жағдайда зерттеу барысында еккен кезде ешқандай вакцинаның тарамай бір орында жиналып қалғаны байқалды. Сол себепті біз үшін тиімді 15%. Жақсы, рахмет. Рахмет. Рұқсат па, Пірмкош Опанғұлович? Обязательно, Сәрсенбай Қадырович, сізге. Әсем, келесі сұрақтар. Біріншіден, мына сізде вакцинаның цитопатиялық әсерін анықтағанда, неге 24 сағат аралық, 24-48-72, мүмкін 12 сағат әсерін неге анықтамадыңыз? Ол бірінші сұрақ. Екінші сұрақ, енді вакциналардың негізгі тиімділігі ол далалық, әсіресе полевой штам дейміз, полевой штам немесе бешенстада уличный штам дейміз, далалық штамдарға тиімділігі. Сондықтан Қазақстанда қандай далалық штамдар бойынша мәлімет бар, және аталған вакцина сол ауру, сол вирустарға қорғау деңгейі. Үшінші сұрақ, LD50 далалық штамдар, енді сіз жаңа вакцинаның негізгі иммуногендігін мысалы зерттегенде LD50 қандай далалық штам қолдандыңыз? Мүмкін мен аталған нені естімей қалдым ба, мен назар етпедім бе, қандай далалық штамды қолдандыңыз, және қалай анықтандыңыз LD50-ді? Рахмет. Сұрағыңызға рахмет. Сәрсенбай Қадырович, сұрағыңызға рахмет. Бірінші сұрағыңыз, цитопатиялық әсер неге қалған уақыттарды зерттемедіңіздер деген сұрақ болды, иә? Жалпы негіз ондайда зерттеулер жүргізілген, біз үшін тиімді ол 12 сағаттан жоғарғы нәтижелер дұрыс болғандықтан біз 24-48-72 сағаттарды тиімді деп алып, сол сағаттардың уақыттарын аралығын тексеріп өттік. Екінші сұрағыңыз, яғни далалық қандай штамдар қазіргі таңда содан дайындалған вакциналар бар, дұрыс қой? Менің есімде, қазір айтайын, далалық штамдардан ЕРА деген штам, АВИЧИ. Сонымен қатар, жарғанаттардан қазір токсиномой методы. Жалпы қазір 14 генотипі табылып жатыр ғой осы қазіргі таңда соңғы жылдары. Соның есебінде жарғанаттардан табылған, яғни орталық Африкадан табылған жаңағы штамдар қолданып келеді. Және логарифм 50 дедіңіз ба? Соңғы LD50. Қандай сұрақ болды?
ЛД-50 ол жаңағы жартылай өлім дозасын білдірет, яғни сыналатын топ мүшелерінің арасындағы жартысының өліміне әкелетін заттың орташа дозасын көрсетті. Сұрағыңызға рахмет. Сәрсенбай Қадырович. Жақсы, рахмет. Енді болашақ ізденістерге бұл сұрақ сізге қосымша. Рахмет, ескеремін. Құрметті кеңес мүшелері, сұрақтарыңыз болса. Қазбай, Қайсар Қазбай үш сұрақ қоям деп отыр. Рахмет. Негізі менде мынандай сұрақ болып тұрды. Мына жерде енді Қуандық Дәулетбаевич өзінің сұрағын қойды, нақты қойды. Мына ең алдымен мына жаңа жұмыстың жаңалығына қатысты. Енді мына жақта біздің диссертант жай ғана патентке сілтей салды, барлық жаңалық сол патентте жатыр деген сияқты. Негізі бұлай енді өтініш, енді мына жақта басқа кісілер отыр, сіздер де мысалы қорғайсыздар. Егер онда сұрақ туындаған қайда кезде нақты айту керек. Бұл жұмыстың жаңалығы неде? Өйткені енді Қуандық Дәулетбаевич өзі сол вакцинамен айналысқан, өзі өндірген, өздері сосын соған байланысты сұрақтары нақты болып тұрды. Мысалы, ешқандай жаңа көріп тұрған жоқ қазіргі таңда. Соған байланысты нақты айту керек те, сол кезде мына жерде отырған адамдарда сұрақ туындамайды бұл туралы. Бұл сұрақ емес, бұл жай ғана комментарий десек те болады. Сосын мына сіздердің жұмысыңызда ең басында вакцинаңызды Рабдавак деп атап қойдыңыздар да, бүкіл жұмыс соған қатысты болып тұрды. Бұл негізі қалай түсінуге болады бұл жұмысты? Бұл Рабдавак алдында жасалған, яғни өндіріске енген вакцина, одан кейін оны GMP стандарттарына сәйкестендіріп қайтып жасадыңыздар ма? Сол жағын түсінбей тұрмын да. Негізі Рабдавак деген атауы бұл соңында болу керек та, сол жұмыстың ең басында қойып қойдыңыздар да, прямо атауына. Негізі бұл атауы вакцинаны әзірлеген кезде дұрыс емес деп ойлаймын мен. Жеке өзім пікірім бұл тұрғыда. Сосын мына жақта мына негізі адювант ИСА 201. Бұл қай типті эмульсия құрылады мынау адювант? Иә, бұл қазір айта салыңыз просто, қай тип эмульсия? 201 Монталит шведтік Сепик компаниясынан әзірленген адюванты, арнайы байытылған жеңіл жаңағы минералды май негізінде жасалған, шамамен 40 нанометрден кеңістікте тұратын жалпы май негізіндегі адювант. Бұл адюванттың басқа адюванттардан айырмашылығы, олардың кешендерінде антиген бөлшегінің ішінде болмайды екен. Яғни нуклеин қышқылының сыртқы қабаттарын бірденен жарып, жалпы вакцинаның иммуногенділігін жоғарылатады. Сол себепті... Жа, ол түсінікті. Мен оны сұрап тұрған жоқ. Мен сізден сұраған, бұл қай тип эмульсия құрылады? Жалпы бұл типі ауыл шаруашылық малдарына қолданылатын. Жарайды, қазір сізге түсіндіріп айтайын. Тип эмульсия деп тұрғанымыз, мысалы, сіз өзің антигеніңізді, яғни су дейді, суды майға араластырасыз, бұл майлы адювант. Соған байланысты типтер қандай болады? Вода в масле, масло в воде. Или обратный тип болуды. Су қайсы просто өзіме қызықты? Біздегі тип ИСА 201 су, май, су формуласы бойынша эмульсиялардан. Сондай. Рахмет. И сосын, сіздер мына жақта әртүрлі пайызды тексердіңіздер, иә? Мысалы, негізі адюмант мөлшер. Әрине, бұл өндіруші, мысалы, Сепик компаниясы өзі сізге рекомендацияны береді. Негізі қандай пайызын пайдаланған дұрыс. Сосын сіз мына жақта ол пайызын анықтаған кезде оптималды, ол түсінікті, өйткені ол антигеннің құрамына байланысты, қандай антиген сіздерде, соған байланысты проценттік кішкене ауытқу мүмкін адюванттың. Бірақ дегенмен оны әртүрлі процент қосқаннан кейін ол вакцинаның ең алдымен қандай параметр арқылы сіз тексеруіңіз керексіз. Мысалы, оның біреуісі мынау стабильность эмульсия дейді. Эмульсия бұл маңызды. Егер бұл сіз мынау майлы адювант қолдансаңыз, эмульсия сәл ғана бұзылатын болса бітті, онда иммуногеніз бірден жоғалады деген сөз. Ең басты соған көңіл аудару. Егер онда жұмыстар жүргізілмесе, онда оны көрсетудің қажет жоқ деген ғой мына жақта. Жалпы менде болды. Рахмет. Жаңағы бір сұрағыңыз бар еді. Рабдавак вакцинасын алдын ала неге тақырыпқа қостыңыздар деген.
Бізде жалпы алғашқы 2017 жылы тақырып бекітілген кезде Рабдавак сөзі мүлдем қосылмаған болатын, бірақ жоспарлы түрде негізі ғылыми жобаларға жоспарлы түрде Рабдавак атауы ғалымдардың өздерінің зерттеуі бойынша осы атау беріледі деген жоспары бар болған. Сондықтан 2020 жылы, 19-20 жылдары қайтадан тақырыпты қайта бекітуге ұсынып, біз Рабдавак вакцинасы ретінде деп қосып өттік. Вакцина атауын мақсатты түрде жұмысымызға көз жеткізіп қойып шықтық. Қайсар Қазбаевич, жауабында. Дұрыс, рахмет. Кеңес мүшелері, сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақ қойса бола ма? Болат. Кім ол? Мен Қуандық. Қуандық Дәулетбаевич, сіз ба сұрақ қоятын? Иә. Жақсы, сұрақ қойыңыз. Жақсы. Жаңа Қайсар Қазбайұлы жақсы атап өтті. Менде бір тағы бір сұрақ. Бұл жұмысты сіз ғылыми жобаның негізінде жасадыңыз. Сіздің диссертацияңызда көрсетілген. Сіз Қазақстан Республикасының ұлттық ғылым қоры атынан берілген, яғни коммерцияландыру, сол бойынша берілген жобаның негізінде жасадық дегеніңіз. Бірақ менің түсінігімде бұл ғылыми жоба дайын өнімдер беріледі. Бұл яғни дайын өнімдерді коммерцияландыру. Бұл жерге ешқандай да ғылыми жаңалық жүргізетіндей бұл ғылыми жоба емес. Бұл жоба тек коммерцияландыру. Бұл бірінші сұрақ. Екінші сұрақ. Сіз ғылыми диссертацияңызда НТТ-дан, яғни нормативтік техникалық құжаттамасын бергенсіз, бірақ оның әзірлеушілер, яғни авторлардың тізімін көрсетілмеген. Сіз авторлардың тізімінде барсыз ба? Жалпы осы жұмысқа сіздің қаншалықты үлесіңіз? Қанша пайыз? Бұл екінші сұрақ. Үшінші сұрақ. Сіздің жалпы біздің Қазақстан Республикасының осы докторантураны дайындау талабында ғылыми мақала қойылған. Соның ішінде шетелде мақала шығару, яғни инфофакторы бар журналдарда. Бұл ең басты көрсеткіш. Сіз барлық жұмыстарыңызды көрсеткенсізді, тек сол инфофакторы бар журналға шығарған мақалаңызды көрсетпеген. Мен оны сіздің ғылыми әдебиеттерге қолданылған, әдебиеттерге қолданылған тізімінен таптым, қосымшада жоқ көрсетілмеген. Сол сіздің жақсы шығарған мақалаңыз ертең осы жерден қорғап шыққаннан кейін ғылым комитетінде, яғни сапаны бақылау комитетінде сол есептеледі ме? Ертең сіздің бүкіл еңбегіңіз жоққа шығып жүрмей ме? Осы. Рахмет, Қуандық Дәулетбаевич, сұрағыңызға. Қандай ғылыми жоба негізінде жүргізілді дедіңіз? Жалпы жануарлардың құтырлығына қарсы Рабдавак антирабиялық вакцинасын GMP стандартына сәйкес әзірлеу өндірістік технологиясын, әзірлеу технологиясын GMP стандартына сәйкес әзірлеу тақырыбы бойынша ғылыми жоба негізінде жүргізілген болатын, өзіңіз атап өткен ғылыми акционерлік қоғам қолдауымен. Яғни бұл жобаға менің докторант ретінде алатын үлесім 0,5 енді не дейді, ставка дейді ғой, бірлік болды. Яғни келесі сұрағыңыз, мақалаңыз жоқ дейсіз бе? Диссертациялық жұмыстың бастапқы жаңағы список трудов берілді ғой, сол жерде бар. Және диссертацияның кіріспе бөлімінде жалпы ғылыми жарияланымдар деген бөлімінде берілген болатын. Яғни процентел 58% көрсетеді. Индиядан шыққан журнал жаңағы тақырыбы СВС-11 штамын
антирабиялық вакциналарға вакцина қолдану үшін қолданудың оңтайлы параметрларын анықтау деген тақырыпта болған. Енді қосымшаларға қосылмайды, қосқан жоқпын, соны есепке алып отқан шығарсыз. Рахмет сізге. Бандыр Дәулетбаевич. Менің сұрағым толық жауап алған жоқпын. Авторлар тізімінде барсыз ба? Және сіздің қанша 0,5 ставкада жұмыс істегенін сұрап отқан жоқпын. Сіздің осы жұмыста қанша пайызын сіз орындадыңыз? Орындадыңыз. Қанша пайызын сіздікі? Интеллектуалдық өзіңіздің жаңағы үлесіңізді қостыңыз. Жалпы жұмыстың 80-85 пайызында мен қатыстым. Апробациялық тексеру кездерінде культураны өсіру сәтінен бастап, вирусты жұқтырып, биореактор және суспензиялық стационарлық әдістерін барлығында үлесім болды. Стандарт талаптарына сәйкес құжаттарда тоже кездеседі. Қуандық Дәулетбаевич, рахмет. Жақсы. Рахмет. Барды. Қуандық Дәулетбаевич. Профессор Түркиядан Али Айдын кеңес мүшесі, тұрақты кеңес мүшеге сөз беріледі. Сұрақ қоям дейді Али Айдын. Дәрлі профессорлар, менің бір студентім бар. Сұрақтарым ол сұрайдық сізе. Здравствуйте, Олжа. Али Мырза, сіздің сұрағыңыз естілмей тұр бізде. Здравствуйте, уважаемые коллеги. У меня есть два вопроса. Первый. Использовали вы вакцины против кошек? Второй вопрос. Считаете ли вы свою вакцину надежной и... На данный момент, как мы знаем, в основном вирус выходит у диких животных. Планируете ли вы использовать вакцину против диких животных и экспериментом, ну, как бы использовали вы вакцину против диких животных тоже? Сұрағыңызға рахмет. Али Айдын, сұрағыңызға рахмет. Жауап беруге рұқсат етіңіз. Бірінші сұрақ, мысықтарға қарсы осындай құтырыққа байланысты вакцина қолдандыңыз ба? Жалпы біз вакцинамызды GMP стандартына сәйкес келген Биокан R референс вакцинасын бақылау ретінде алып отырмыз. Яғни осы вакцина міндетті түрде мысықтар мен иттерге де арналған. Сол себепті оны пайдаландық деп айталамын. Вакцинаны тиімді деп ойлайсыз ба? Яғни, әрине, өзіміздің өндірген Рабдавак вакцинаның тиімділігі сіздерге көрсетілген, яғни тиімді деп ойлаймын. Болашақта жабайы жануарларды, біз енді Қазақстан Республикасында көбінесе ауыл шаруашылық малдарында оның ішінде ірі қарасы бар кездесіп жатады. Сондықтан жалпы жұмыстарымыз, зерттеу жұмыстарымыз көбіне ауыл шаруашылық малдарына және етқоректі үй жануарларына арналды. Сол себепті келесте ескереміз, ондай жоспарларымызда бар, жабайы жануарлардың да арналған вакциналарды пайдаланып, қолдану өндіріске енгізу жоспарда бар. Рахмет. Рахмет. Али Айдын, сұрағыңыз бар ма? Болды ма? Жоқтыр. Рахмет. Сау болыңыз. Рахмет, сау болыңыз. Рахмет, рахмет. Құрметті кеңес мүшелері, жеткілікті ма? Жеткілікті, да. Онда жеткілікті болатын болса, отырыңыз. Сөз ғылыми кеңесшісі, ветеринар ғылымдарының докторы, Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университетінің биологиялық қауіпсіздік кафедрасының профессоры, Ахмет Садыхов, Нұрлан Нұралдиновичке беріледі.
құрметті төраға, құрметті кеңес мүшелері, қатысушылар. Енді біздің шәкіртіміздің баяндамасын тыңдағаныңызға көп рахмет. Енді әсемге келетін болсақ, жаңа айтып кетті ғой, бұл енді мамандығы басқа саланың селекция саласы, бірақ ветеринарияға түскен. Бір кезде осындай бірнеше адам осындай PhD докторантураға түсті, бірақ мынау әлгі негізгі мамандық өз болмағаннан кейін мынау ізденушіге диссертацияны сол салада қорғауға қиындық түскені көрініп тұрады. Сол кезде бірнеше осындай докторанттар түсті. Енді болашақта қазір ондайды қайталанбай жатыр, бірақ енді қалайда болғанда осы салаға түскеннен кейін өзінің талабы мен өзінің сол білімін әлгі бұл салаға кіру үшін де өте қиын болды, шын айту керек. Және енді мынау және ғылыми жаңалығы не, ғылыми қандай әлгі GMP деп жатыр, енді оның бәрі мынау тақырып ғылым қорының жобасы бойынша, сол бойынша жасалынды. Енді әсем әлгі көп нәрсе дайын жерге келді деп есептеуге болады. Бұл да бір әлгі баланың бақыты шығар. Сондай үлгі, себебі халықаралық стандарт, GMP стандартын енгізудің өте үлкен зор өз қиындау нәрсе. Бірақ біз сондай тақырып, сондай ғылым қор, сондайды құрал саймен алуға ақша бөлгеннен кейін осы саланы біз жылжыттық. Бірақ қалай да болмасын, вирусология лабораториясының коллективі өте оған көп көмектесті, көптеген нәрсені үйретіп, көп ғылыми әлгі тәжірибелерін жасауға көмектесті. Сондықтан қалай да болмасын, әсемге көп әлгі көмек болды. Мамандығы басқа болса да, және басқа да көбінесе, бірақ игеруге көп көмектесті. Енді және қуандық бауырым, мен оқытушыларым сұрақ беріп жатыр. Әлгі бұның бәрі шында да біз әлгі көп нәрсені енді бір қай ғылымның қай саласы болмасын, дүниежүзінде бір нәрсені ашып қойған нәрсені оны Қазақстанда ашсақ та соны біз әлгі көп жетістік деп есептеймін. Себебі Қазақстанда GMP стандарт бойынша соның кейін референттік штамдардың негізінде және әлгі BHK-21 штамының әлгі қалай өсірдің деп жатыр ғой, енді оның әртүрлі клондары бар, бірақ біз осы клонды суспензиялық клонды сатып алдық. ITSS америкалық мұражайдан біз осы именно осы суспензиялық өсу қабілеті бар штамды сатып алып, соның негізінде біз өнімді өндірдік. Айта кетейін десем, стационарлық өсіру мен суспензиялық өсудің айырмасы 4-5 рет әлгі рет клетканың көпшілік көбейту мәселесі тұрды. Сонымен клетка көп болған сайын, жасуша көп болған сайын вирустың да шығымы көп болады. Сондықтан бір экономикалық жағдайынан және бұның көп көлемде вакцина өндіру жағдайынан көп нәрсеге қатысты игерді. Енді әлгі баласы атқа шапса, анасы әлі тақым қысып отырады дейді ғой, енді көп нәрсеге кейбір шаталасып жатыр, қателесіп жатыр. Енді бірақ негізгі жауап берді, диссертация көп нәрсе көрсетілген. Сондықтан мынау рахмет. Енді әр жұмысыңда кемшілік жетеді. Әлгі біткен іске сыншы көп дейді, қай біткен іске. Сондықтан болашақта игере жатамыз. Сіздердің мынау әлгі айтып жатқан сұрақтарыңызды, әлгі мынау көптеген сұрақтар жақсы беріліп жатыр, шынын айту керек. Оның көп нәрсесін ескермедік деп ойлаймын, бірақ қалай да болғанда болашақ жұмыстарда біз оның бәрін ескереміз деп ойлаймын. Көп рахмет. Біздің мынау бір әлгі кішкентай ғана коллективтен шыққан біздің мынау болашақ бір Қазақстан ғылымына қосылып жатқан жасқа көмектесіп жатқандарыңызға, оны қолдап жатқандарыңызға көп рахмет. Нұрлан Нұрдинович, рахмет сізге. Докторанттың шет мемлекет кеңесшісі, PhD доктор, Латвия ауыл шаруашылығы университетінің профессоры Валдовская Андаға беріледі. Валдовская Анда профессор Латвийского университета, она член нашего совета, постоянного докторского совета. Вам предоставляется, Анда, слово. Добрый день. Добрый день, уважаемые господины, коллеги и доктор ветеринарных наук. Я надеюсь, что мы скоро можем так Абдуалиеву Асим называть. Мой отзыв в диссертации Абдуалиевой Асим представлены результаты большого цикла работ, которые выполнялись автором в рамках научно-исследовательского проекта
и несущий своей целью разработку высокоэффективной и безопасной вакцины RAPIVAC против бешенства животных по международному стандарту GMP. В научной работе АСЕМ показаны результаты изучения иммуногенности, безопасности, реактогенности разработанной вакцины из референтного штамма CVS-11 вируса бешенства. Также АСЕМ проведены доклинические испытания вакцины по безопасности и иммуногенности на белых мышах, а также клинические испытания на овцах и собаках с определением титра вируса нейтрализующих антител. Автор справилась с поставленной целью и задачами в полном объеме, проведя полное исследование с использованием современных и вирусологических и биотехнологических методик и оборудования. Автором обработаны режимы культивирования, в том числе температура, влияние pH, времени культивирования на накопление перевиваемой линии клеток и штамма CVS-11 вирус бешенства. Результаты доклинических исследований вакцины RAPIVAC подтвердили безопасность и иммуногенную активность против бешенства животных с показателем индекса иммуногенности, что соответствует требованиям к вакцинам против бешенства животных. Результаты клинических исследований показали, что титровирусы нейтрализующих антител сформировались через 7 дней и сохранялись в течение 12 месяцев в титре 3,2, что считается достаточным для защиты сельскохозяйственных животных от прямого заражения вирусом. На моем усмотрении, диссертация является законченным научно-исследовательским трудом, выполненным автором самостоятельно и на высоком научно-методическом уровне. Выводы обоснованы и имеют логическую последовательность. Считаю, что эта работа, которую выполняла Абдуалиева Асем, полностью отвечает всем требованиям и заслуживает присвоения ей ученой степени доктора философии по специальности ветеринарная медицина. Спасибо. Спасибо, Анда. Спасибо вам. Келесі сөз пікір беруші рецензент, ветеринар ғылымдарының докторы, микробиология және вирусология ғылыми өндірістік орталығының вирустар экологиясы зертханасы меңгерушісі профессор Қадырманов Айдын Исагалиевке беріледі. Жоқ, анда шығып айтуыңыз керек. Мен толық оқым керек па жақ нелерін әлде мен просто критерийлерін айтайын бірінші толық оқу керек бірінші критерий бойынша диссертация тақырыбын бекіту күніне ғылымның даму бағытымен немесе мемлекеттік бағдарламаларға сәйкес болуы критерийлер сәйкестігі бірінші пункт бірде бір ғылымның даму бағыттарына немесе мемлекеттік бағдарламаға сәйкестігі диссертация тақырыбы Қазақстан Республикасында орындалып жатқан агроөнеркәсіптік кешеннің тұрақты дамуы және ауыл шаруашылығы өнімінің қауіпсіздігін дамытуға бағытталған бағдарламаларға және бекіту күніне сәйкес келеді. Сонымен қатар ауыл шаруашылығы ветеринарлық бақылау және қадағалау комитеті Еуразиялық экономикалық одақтың ветеринарлық дәрілік заттар өндірісіне қойылатын талаптарды енгізу жөніндегі Еуразиялық экономикалық комиссия кеңесінің 16 жылғы 3 қарашадағы 77 шешімімен бекітілген халықаралық GMP стандартына сәйкес тиісті өндіріс тәжірибенің қағидаларын енгізу бойынша іс шаралар жоспарымен үйлеседі. Екінші пункт бойынша диссертация мемлекеттік бюджеттен қаржыландырылатын жобаның немесе салалық бағдарламаның аясында орындалған. Немесе диссертация басқа мемлекеттік бағдарлама аясында орындалған. Диссертация басқа мемлекеттік бағдарлама аясында орындалған. Диссертация бойынша ғылыми зерттеу жұмыстар Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі ғылым қоры акционерлік қолдауымен жануарлар құтырғына қарсы RAPIVAC антирабиялық вакцинасын халықаралық GMP стандартына сәйкес өндіру ғылыми жобасы негізінде
жауапкершілік шектеулі, жауапкершілігі шектеулі серіктестік антиген ғылыми өндірістік кешенінде жүргізілген. Маңыздылығы, оның маңыздылығы бойынша, ғылымға маңыздылығы. Екінші пункт бойынша, ғылым жұмыс ғылымға елеулі үлесін қосады, қоспайды, немесе маңыздылығы ашылған, ашылмаған деген сұраққа. Менің жауабым диссертациялық жұмыстың, яғни жұмыстың өндірістегі биологиялық процестерді GMP стандарттарына сәйкестендіру бойынша қолданбалы зерттеу нәтижелері ғылымның вакцинология саласына елеулі үлесін қосады. Жұмыстың маңыздылығы толық ашылған. Үшінші пункт бойынша өзі жазу принципі, өзі жазу деңгейі. 4 балдық жүйе бойынша жоғары деген бал қоямын. Диссертациялық жұмыс бойынша әдеби деректерге талдау жасау, жұмыстың мақсаты мен міндетін анықтау, сонымен қатар ғылыми тәжірибелік зерттеулердің орындалуын жоспарлау, оны жүргізу, алынған мәліметтерді статистикалық өңдеу және диссертацияны жазу, қолжазбаны рәсімдеу автордың жеке қатысуымен орындалған. 4-ші пункт ішкі бірлік принципі, внутреннее единство дейді сол. Диссертация өзектілігінің негіздемесі, бірінші оның подпункты бар, негіздемесі бұл, мен бірінші пункт бойынша негізделген деп жауап бердім. Өйткені отандық өнім ретінде өсімділік вакцинаны өндірудің технологиялық әдістерін қажет ететін нақты зерттеулер ветеринария биотехнологиясындағы өзекті мәселенің бірі. Бұл аталған тұжырымдар елімізде халықаралық GMP стандартына сәйкес жануарлар құтырғына қарсы антирабиялық инактивацияланған вакцинаны әзірлеу технологиясын жетілдіру және оны өндіріске енгізу ветеринария саласында қолданылатын тиімділігі жоғары вакцинамен қамтуға мүмкіндік береді. Диссертациялық жұмыс жаңа өнім, яғни мал шаруашылығы және ветеринария саласын жоғары сапалы профилактикалық препараттар және бәсекеге қабілетті отандық өнімдермен қамтамасыз етуге негізделген. 4-ші пункттің 2-ші подпунктында диссертация мазмұны диссертация тақырыбын айқындайды. Мен айқындайды деп жауап бердім. Диссертация мазмұны, яғни жануарлар құтырына қарсы вакцинациясын жасау алгоритмі құтырық вирусының өндірістік CVS-11 штамын өсіруге арналған жасуша өсіндісін анықтау және биореакторда суспензиялық әдіспен өсірудің параметрлерін зерттеу, құтырық вирусы штамына сезімтал жасуша өсінділерін салыстырмалы зерттеу, суспензиялық әдіспен BHK-21 жасуша өсіндісін бейімдеу, ол жасуша линиясын құтырық вирусының өндірістік штамын ол жасуша линиясында жаңа құтырық вирусын өсірудің оңтайлы параметрлерін анықтау, өндірістік штамның биологиялық белсенділігін бақылаудың нәтижелері және вакцинаны әзірлеуге арналған инактивант пен адъюванттың оңтайлы концентрацияларын штам инактивациялау режимін салыстырмалы зерттеу, құтырыққа қарсы әзірленген вакцинаны тәжірибелік серияларының иммунобиологиялық қасиеттерін зертханалық жағдайда зерттеу, вакцинаның өндірудің технологиялық схемасы, вакцинаның тәжірибелік үлгісінің стерильдігін анықтау, вакцинаның тәжірибелігінің зиянсыздығын, иммуногенді белсенділігін, үлгілердің әртүрлі температура мен уақыт аралығында тұрақтылығын сақтау және жарамдылық мерзімін зерттеу, мерзімін анықтау диссертация тақырыбын толық айқындайды. Келесі подпунктта мақсаты мен міндеттерін диссертация тақырыбына сәйкес келеді. 3 түрлі жауап бар, мен соған сәйкес келеді деп жауап бердім. Диссертация міндеттері мақсатқа сай, тақырыпқа толық сәйкес келеді. Зерттеудің мақсаты жануарлардың құтырығына қарсы инактивацияланған сұйық рабдавак антирабиялық вакцинаны халықаралық GMP стандарттарына сәйкес өндіру, технологиясын әзірлеу және өндіріске енгізу. Диссертацияның ұсынған материалдары мен нәтижелері негізінде жануарлар құтырығына қарсы сұйық инактивацияланған рабдавак вакцинасы GMP стандартына сәйкес өндіру технологиясы әзірленіп, өндіріске ұсынылды, нормативтік технологиялық құжаттамасы әзірленді, мемлекеттік апробациялық сынақтардан өтті және тіркеу куәлігі алынып, ветеринария практикасын қолдануға ұсынылды. 4-ші пункт бойынша диссертация барлық бөлімдермен құрылысы логикалық байланысқан. Мен байланысқан деп жауап бердім. Диссертацияның барлық бөлімдермен құрылысы, тараулары, оның ішінде кіріспе, зерттеу бағытын анықтау, әдеби шолу бойынша қорытынды, өзіндік зерттеулер мен
зерттеу нәтижелері қорытынды өзара логикалық толық байланысқан. 4-5-ші подпункт. Автор ұсынған жаңа шешімдер, қағидаттар дәлелденіп, бұрыннан белгі шешімдермен салыстырылып бағаланған. Бұнда жауаптары үш түрлі жауап бар. Сол бойынша мен сыни талдау бар деп жауап бердім. Барлығын оқып бергенге жарайды. Автор жаңа ғылыми шешімдер жасауға тырса, және сыни талдауды диссертацияның өн бойынан толық байқауға болады. Әсіресе өнім өндіруге, талдау жүргізуге, сапаны қамтамасыз ету және бақылау жүйесіне қойылатын талаптарға сәйкес өндірістің әр кезең үшін, соның ішінде шығын материалдар мен жабдықтар дайындаудан бастап, өнімді шығару, құтырық вирусының өндірістік штамын өсіруге арналған жасуша өсімдерін стационарлық және суспензиялық әдістермен өсіру технологияларын оңтайлы параметрлерін анықтау бұрыннан белгілі шешімдермен салыстырылып бағаланған. Жалпы барлық шешімдер мен ұсыныстар сыни талдаудан өткізілген. 5-ші пункт бойынша ғылыми нәтижелер мен қағидаттар толық болып табылама дейді. Жаңашылдық принцип бойынша. Мен толық мен жаңа деген сондай не бердім, пікір бердім. Себебі ғылыми нәтижелер мен қағидаттар толық мен жаңа. Құтырық вирусын өсіруге қолданылатын үздіксіз өсетін жасуша өсімдісін жаңа құрамдағы қоректі өсіруге жаңа құрамдағы қоректі орта дайындалған. Биореакторда бейчке 21 жасуша өсімдісін және құтырық вирусы штамын өсірудің оңтайлы параметрлері зерттелген. Қайталанып жатыр, кешіріңіздер. Қазақстанда халықаралық GMP стандартына сәйкес жануарлардың құтырығына қарсы антирабиялық вакцинаны өндіру технологиясы әзірленіп өндіріске енгізілген. Зерттеудің жаңалығы өнертабыстық патенттермен расталады. 5-2 пункті осы пункттің диссертация қорытындылары жаңа болып табыла ма? Толығымен жаңа, әртүрлі жауаптар бар, сонымен толығымен жаңа дедім. Диссертацияның қорытындылары толығымен жаңа, тың деректер жұмыстың орындалу барысында қол жеткізілген нәтижелер негізінде тұжырымдалған. 5-3 пункт бойынша техникалық, технологиялық, экономикалық және басқару шешімдері жаңа және негізделген бе? Диссертацияның тақырыбы мен нысаны биотехнологияның вакцина дайындау саласына жататындықтан техникалық, технологиялық, экономикалық немесе басқару шешімдері толығымен жаңа және негізделген. Жануарлар құтырығына қарсы өндірістік CVS штамынан инактивацияланған вакцина халықаралық GMP стандартына сәйкес өндірудің технологиясының өзі технологиялық, экономикалық немесе басқару шешімдері жаңашылдығына негізделгеніне дәлел. 6-шы пункт. Негізгі қорытындылардың негізділігі. Барлық қорытындылар ғылыми тұрғыдан қарағанда ауқымды дәлелдемелерде негізделген. Бұл қысқа жауап болды. 7-ші қорғауға шығарылған негізгі қағидаттар оның подпункттері бар. 1-ші подпункт бойынша 7-ші қағидат дәлелденді ме дейді. Оған қорғауға шығарған қағидаттар толығымен дәлелденген. Тиімді вакцина алудың негізгі критерий вирустық массаның сапасы мен мөлшері болып табылады. Құтырық вирусының өндірістік штамын биореакторда суспензиялық әдіспен жасуша өсімдісінде өсірудің оңтайлы параметрлері зерттеу. Құтырық вирусының штамынан алынған вирустық суспензияны инактивациялың оңтайлық режимі, вакцина құрамына Мантанит TMISA201VG штамын адювантын қосу мөлшерін анықтау, Рабдовак вакцинасының иммунобиологиялық қасиеттерін зерттеу, зертханалық және өндірістік жағдайда зерттеу, қорғауға шығарған негізгі қағидаттарға дәлел болады. 7-2 пункті тривиалды ма дейді. Қорғауға шығарылған негізгі қағидаттар тривиалды емес деп жауап бердім. 7-3 жаңа ма деп. Қорғауға шығарылған негізгі қағидаттар жаңа. 7-4 қолдану деңгейі. Қолдану деңгейі кең дедім. Себебі өндірілген вакцина Қазақстан Республикасында және шет мемлекеттерде 20-22 жылдары аралығында ветеринарлық практикада қолданысқа ие болған. Грузия мемлекетінде 20-шы жылы келісімшарт бойынша вакцинаның 300 000 дозасы өндірілген.
Казахстан Республикасы бойынша 21 жылы мемлекеттік сатып алу туралы келісім шартына сәйкес 570 мың доза вакцина өндірілген. Тағы соңғы пункт мақалада дәлелденген ба дейді. Я деп жауап бердім. Диссертациялық жұмыс материалдары бойынша бірлескен авторлармен 15 ғылыми жұмыстар жарияланған. Соның ішінде білім сапасын қадағалау комитеті ұсынған баспаларда 5 мақала, халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияларда жинақтарда 5 жарияланым. Scopus Web Science мәліметтер базасында тіркелген халықаралық журналдарда 1 мақала жарияланған. 8 пункты дәйектілік принципі, дерек көздер мен ұсынылған ақпараттың дәйектілігі. Бұл 8-1 пункт бойынша сұрақ әдістеменің таңдауы негізделген немесе әдістеме нақты жазылған. Бірінші пункты бойынша мен ия деп жауап бердім. Әдістеменің таңдауы негізделген әдістеме нақты жазылған. Алайда өзіндік зерттеу нәтижелерінде әдіснаманы қайталауға жол берген сәттер кездеседі деді. Ондай моменттер болды. 8-2. Диссертация жұмыстың нәтижелері компьютерлік технологияларды қолдану арқылы ғылыми зерттеулердің қазіргі заманға әдістері мен деректерді өңдеу және интерпретациялау әдістемелерін пайдалана отырып алынған. Мен ия деп жауап бердім. Себебі нәтижелерді статистикалық талдау, рахбат призм, 9 нұсқасы және қосымша Microsoft Office 2007 StatPlus 2005 бағдарламаны қолданып отырып жүзген. 8-3 теориялық қорытындылар, модельдер, анықталған өзара байланыстар, заңдылықтар эксперименттік зерттеулермен дәлелденген және расталған. Мен жауабым бұл жерде де оң. Я теориялық қорытындылар, модельдер, анықталған өзара байланыстар және заңдылықтар эксперименттік зерттеулермен дәлелденген және расталған. 8-4 пункты, 8 сұрақтың маңыздалған. Маңызды мәлімдемелер нақты және сенімді ғылыми әдебиеттерге сілтемелермен расталған. Шынара расталған, расталмаған. Менің жауабым расталған дедім. Маңызды мәлімдемелер нақты және 240-қа жуық сенімді ғылыми әдебиеттерге сілтемелермен расталған. Оның ішінде 45%-ға жуығы шетел әдебиеттері. 8-5 пункты пайдаланған әдебиеттер тізімі әдеби шолуға жеткілікті, не жеткіліксіз деген сұрақ. Жауабым бойынша бұл әдеби шолуға әдебиеттер тізімі жеткілікті. 9-шы сұрақ бойынша практикалық құндылық принципі. Оның 1-ші пункт бойынша сұрағы диссертацияның теориялық маңызы бар. Мен оған бар деппін, я деп, оны қазір тарқатып айтып берейін. Диссертацияның теориялық маңызы елімізде халықаралық GMP стандартына сәйкес жануарлар құтырғына қарсы антирабиялық инактивацияланған вакцинаны әзірлеу технологиясын жетілдіруде ерекше мәнге ие болады дейді. 9-2. Диссертацияның практикалық маңызы бар және алынған нәтижелері практикада қолдану мүмкіндігі жоғары. 2 жауап бар бұнда, я немесе жоқ деген. Мен мұны былай түсіндірем. Я деп жауап бердім. Алынған нәтижелерді практикада қолдану мүмкіндігі жоғары. Оны өндіріске енгізу ветеринария саласында қолданылатын тиімділігі жоғары вакцинамен қамтылған мүмкіндік береді. 9-дың 3-ші пункті сұрағының практикалық ұсыныстар жаңа болып табыла ма? Толығымен практикалық ұсыныстар толығымен жаңа. 10-ші соңғы сұрақ жазу мен рәсімдеу сапасы, академиялық жазу сапасы. Мен және оқып жатқанда жалпы менде сапасына қатысты пікірім бірден бір шебетінен бастап пайда болды және соңына дейін сол пікірден айныған жоқпын. Сапасы жақсы, жоғары. Қазақшасы жақсы, қазір енді білеміз ғой бәріміз. Жазған кезде көбінесе орысша калькап перевод болып кетеді. Басынан аяғына дейін жеткенше басынан ауырып кетеді. Бірақ бұл жерде бәрі тіл жатықтығымен жазылған. Академиялық жазу сапасы өте жоғары, жақсы жазылған. Калька аудармаларға жол бермей, түсінікті академиялық стильге жақын қазақша отырымды тілмен жазылған деп баға бердім. Шешім бойынша Абдуалиева Асем Абдимұратынаға 6D120-100 ветеринариялық медицина мамандығы бойынша философия
Маман PhD дәрежесін алуға ұсынамын. Рахмет. Рахмет, Айдынис Агалиевич, рахмет сізге. Сөз сарапшының ескертпелеріне жауап беру үшін докторант Абдуалиева Асем Абдимұратовнаға беріледі. Рахмет. Рахмет, Айдынис Агалиевич, пікіріңізге. Оң пікіріңізге рахмет. Ішінде жаңағы методика жағында кішкене қайталаулар бар деп айттыңыз. Оны ескеретін боламыз болашақта. Жалпы жұмыс бірнеше рет зерттелетін болғандықтан ол жаңағы әдістерді қайталауға тура келді. Сондықтан бір екі жерде қайталағаным бар. Рахмет. Отырыңыз, жақсы. Келесі ресми сарапшы, ветеринар ғылымдарының докторы, ғылыми өндірістік мекеме Диавак АБН директоры Абишев Абдухалық Абжапарышке беріледі. Алтыда 12.01.00 ветеринарлық медицина мамандығы бойынша философия дәрежесін тағайындау ұсынылған Абдуалиева Асем Абдимұратовнаның жануарлар құтырғына қарсы рабдовак антирабиялық вакцинаны өндіру технологиясын жемпе стандартына сәйкес әзірлеу тақырыбындағы диссертациялық жұмысына берген жазбаша пікірім. Бірінші диссертация тақырыбына бекіту тақырыбының ғылымның даму бағыттарына немесе мемлекеттік бағдарламаларға сәйкес болуы. Ғылыми даму бағыттарына және мемлекеттік бағдарламаларға сәйкестігі. Жануарлар құтырғына қарсы рабдовак антирабиялық вакцинаны өндіру технологиясын GMP стандартына сәйкес әзірлеу тақырыбындағы диссертациялық жұмысы тақырыпты бекіту күніне ғылымның даму бағыттарына және мемлекеттік бағдарламаларға сәйкес келеді. Диссертациялық мемлекет бюджетінен қаржыландырылатын жобаның немесе нысаналы бағдарламаның аясында орындалған жобаның немесе бағдарламаның атауы немесе нөмірі. Абдуалиева Асем Абдимұратовнаның жануарлар құтырығына қарсы рабдовак антирабиялық вакцинаны өндіру технологиясы GMP стандартына сәйкес әзірлеу тақырыбындағы диссертациялық жұмысы 2017-2020 жылдардағы аралығында Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі ғылым қоры акционерлік қоғам қолдауымен мемлекет бюджетінен қаржыландырылатын жоба негізінде орындалған ғылыми дамуының басым бағыттарына сәйкес келеді. Екінші, ғылымға маңыздылығы. Жүргізілген зерттеулердің ғылыми нәтижелері ветеринарлық вирусология дамуына елеулі үлесін қосады және жануарлардағы құтырық індетінің алдын алу иммуногенділігі жоғары және қауіпсіз антирабиялық вакцинаны өндіру технологиясы жетілдіріліп өндіріске енгізілді. Әзірлеген жаңа отандық препаратты қолдануға маңыздылығы ашылған. Өзі жазу принципі. Өзі жазу деңгейі жоғары. Төртінші, ішкі бірлік принципі. Диссертация өзектілігі ғылыми зерттеу жұмыстарының толық аяқталған жаңалығына мал шаруашылығында және ветеринария биотехнологиясында жоғары сапалы профилактикалық препарат өндіру технологиясын әзірлеуге және бәсекеге қабілетті отандық өніммен қамтамасыз етуге негізделген. Диссертация мазмұны диссертация тақырыбының айқындайды. Диссертация мазмұны жануарлар құтырығына қарсы рабдовак антирабиялық вакцинаны өндіру технологиясын GMP стандартына сәйкес әзірлеу тақырыбын толық айқындайды. 4-3 мақсаты мен міндеттері. Диссертацияның ішкі бірлік принципі, мақсаты мен міндеттері диссертация тақырыбына сәйкес келеді. 4-ші диссертацияның барлық бөлімдері мен құрылысы логикалық байланысқан. Диссертацияның барлық бөлімдері мен құрылысы логикалық толық байланысқан. Автор ұсынған жаңа шешімдер. Автор ұсынған жаңа шешімдер құтырыққа қарсы рабдовак вакцинасын өндіру әдістері мемлекеттік апробациялық сынақтардан бұрыннан белгілі BioNTech вакцинасымен салыстырылып дәлелденген қағидаттарына сыни талдау бар. Ғылыми жаңашылдық принципі.
ғылыми нәтижелер мен қағидаттар толығымен жаңа Қазақстан Республикасының патенттерімен расталған. Диссертацияның қорытындылары жаңа болып табылама. Диссертацияның қорытындыларында ғылыми жаңашылдық принципі толығымен жаңа тұжырымдар болып табылады. Техникалық, технологиялық, экономикалық немесе басқару шешімдері жаңа және негізделгенде. Диссертацияның техникалық, технологиялық басқару шешімдері экономикалық тиімді бәсекеге қабілетті отандық өнім алуға негізделген толығымен жаңа. Негізгі қорытындылардың негізділігі. Диссертацияның барлық қорытындылары ғылыми тұрғыдан қарағанда ауқымды. Эксперименттік зерттеулермен расталады және дәлелдемелерде негізделген. Жетінші, қорғауға шығарылған негізгі қағидаттар. Қорғауға шығарылған диссертацияның ережелері құтырық вирусының өндірістік CVC 11 штамын биореакторда суспензиялық әдіспен BHK 21 S 13 клонының жасуша өсімдісінде өсірудің оңтайлы параметрлері қағидаттарымен дәлелденді. Құтырыққа қарсы инактивацияланған антирабиялық сұйық препаратты дайындау технологиясы жануарларға әсер ету механизмі ветеринариялық вирусологияда тривиалды емес. Жаманама дейді. Иә, CVC 11 штамының әзірленген рабдовак вакцинасын дайындау тәсілі жаңа деп есептеледі. Препараттың ветеринария биотехнологиясында қолдану деңгейі кең. Мақалада дәлелденген бе дейді. Иә, қорғауға шығарылған зерттеу нәтижелеріндегі негізгі қағидаттар Қазақстан Республикасының патенттері мен мақалаларында дәлелденген. Сегізінші, деректілік принципі. Дерек көздер мен ұсынылған ақпараттардың дәйектілігі. Сегізі бір, әдістеменің таңдауы негізделген немесе әдіснама нақты жазылған. Иә, әдістеменің таңдауы негізделген және диссертациялық жұмыстың зерттеу мақсаты мен міндеттері нақты жазылған. 8-2. Диссертация жұмысының нәтижелері. Компьютерлік технологияларды қолдану арқылы ғылыми зерттеудің қазіргі заманғы әдістері мен деректерін өңдеу және интерпретациялау әдістемелерін пайдалана отырып алынған. Иә, диссертациялық жұмыстың нәтижелері компьютерлік технологияларды қолдану арқылы ғылыми зерттеулердің қазіргі заманғы әдістері мен деректері өңдеу, интерпретациялау және статистикалық талдаулар Graf-Pap-Prish нұсқасы әдістемелерін пайдалана отырып алынған. 8-3. Теориялық қорытындылар, модельдер анықталған өзара байланыстар және заңдылықтар эксперименттік зерттеулер мен дәлелденген және расталған. Педагогикалық ғылымдар бойынша даярлау бағыттары үшін нәтижелер педагогикалық эксперимент негізіндегі дәлелденеді. Иә, диссертациялық жұмыстың теориялық қорытындылары эксперименттік зерттеулер мен дереккөздер құтырыққа қарсы вакцина жасауда қолданған бірқатар авторлардың ғылыми зерттеулерінің нәтижелерінде өзара байланыстар бар. Және ұсынылған ақпараттың дәйектілігі вакцинаның иммунобиологиялық қасиеттері зертханалық және өндірістік жағдайда зерттеліп дәлелденген және расталған. 8-4. Маңызды дәлелдемелер нақты және сенімді ғылыми әдебиеттерге сілтемелермен расталған. Диссертацияның маңызды мәлімдемелері отандық және шетелдік ғылыми әдебиеттерде нақты және сенімді сілтемелермен расталған. 8-5. Пайдаланған әдебиеттер тізімі. Пайдаланған әдебиеттер тізімі зерттеу бағытын айқындауға жеткілікті. 9-ші практикалық құндылық принципі. Диссертациялық теориялық маңызы бар ма деген сұрақ. Иә, диссертацияның құнды принципі мал шаруашылығында және ветеринария биотехнологиясында жоғары сапалы профилактикалық препарат өндіру технологиясын әзірлеуге және бәсекеге қабілетті отандық өніммен қамтамасыз етуге мүмкіндік беретін теориялық маңызы бар. 9-2. Диссертацияның практикалық маңызы және алынған нәтижелердің практикада қолдану мүмкіндігі жоғары. Иә, диссертация зерттеу нәтижелерін ветеринария саласында қолдану үшін вакцинаның нормативтік техникалық құжаттамасы, ұйым стандарты, дайындау және бақылау бойынша нұсқаулық қолдану арқылы
қолдануға арналған нұсқаулық саудалық атауына тауар таңбасы, куәлігі және ветеринариялық препараттарды мемлекеттік реестріне тіркеуге алынған. Қазіргі таңда мемлекеттік сатып алу туралы келісім шартына сәйкес 2 миллион 200 мың доза вакцина өндіріліп, практикалық маңызы бар және практикада қолдану мүмкіндігі жоғары. 9-3 практикалық ұсыныстар жаңа болып табылады. Жануарлар құтырғына қарсы сұйық инактивацияланған Рабдавак вакцинасы халықаралық GMP стандартына сәйкес өндіру технологиясы әзірлеудегі практикалық ұсыныстар толығымен жаңа болып табылады. 10-ші жазу және рәсімдеу сапасы деді. Диссертациялық зерттеу жұмысын академиялық жазу және рәсімдеу сапасы жоғары деп санаймын. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, Әбдіхалық Абжапаров, сізге ресми сарапшы ретінде. Рахмет. Отырыңыз. Рахмет. Сөз сарапшының ескертпеліне жауап беру үшін докторантқа беріледі. Рахмет, Әбдіхалық Абжапарович, пікіріңізге. Ешқандай ескерту естімеген сияқтымын. Үлкен сізге рахмет, алғысым шексіз. Болашақта жаңаға аталған ғалымдардың берген ескертпелерін ескерем деп есептеймін. Рахмет. Рахмет, отырыңыз. Так, арғыра жалғастырайық. Сөйлеп, пікір айтам деушілер бар ма екен? Арамызда диссерталық кеңес мүшелері. Бағана сұрақ қойған. Мен ойлаймын, енді профессорлерден бастайық. Осында бәрі профессорлер, қонақтардан бастайық. Сәрсенбай Қадырович, пікір айтасыз ба? Сұрақ қойғандар. Рахмет, Примкулов Шолпанкулович. Енді аталған жұмыс бойынша маңыздығы, өзектілігі, ғылыми жаңалық және тәжірибеге ұсыныс пікір берушілер айтты. Менің ойымша үлкен жұмыс атқарылды. Ең негізгі жетістіктің бірі ол GMP стандарт бойынша енгізу, өндіріске енгізу Рабдавак вакцинасы деп жетістік деп ойлаймын. Мен сонымен қатар ізденуші үш жаңағы патенттері бар. Жалпы комитет қойылатын талаптар бойынша барлық талаптарға сай деп ойлаймын. Және диссертациялық кеңесті диссертациялық жұмысқа оң баға беріп, және ізденушіге осы ветеринариялық медицина мамандығы бойынша ғылыми дәрежеге сай деп ойлаймын. Рахмет. Рахмет сізге, Сәрсенбай Қадырович. Келесі сөйлеймін деуші Кирпиченко Владимир Владимировичке беріледі. Спасибо большое за оказанное доверие, во-первых, присутствовать здесь, среди вас, среди маститых ученых, оценивать такую объемную работу. Это всегда очень сложно. Я рад, что все собравшиеся здесь по достоинству оценили работу Асемы Абдумуратовны. Со своей стороны я хочу добавить следующее. Здесь очень много было вопросов по поводу актуальности. Ну, в мире не осталось практически таких вещей, которые можно заново открыть или заново что-то изобрести. Велосипед изобретать тоже всем некрасиво. С другой стороны, соискатель выполнила, по ее словам, 80% работы, а 80% работы для изобретения вакцины, тем более за столь короткий срок, это практически титанические усилия. И хотелось бы отметить, что действительно, работа выполнена на высоком качественном уровне. Я прочитал всю диссертацию, не только автореферат. Диссертант изложила подробно иммунобиологические свойства, способы инактивации вируса бешенства. Кроме того, спорить с результатами очень сложно. Это огромные заказы, как и по государственной линии, так и межгосударственные заказы, что говорит о значимости и доверию к данной вакцине. Поэтому я считаю, что данная работа выполнена в соответствии со всеми стандартами мирового научного сообщества, а соискатель заслуживает степени доктора PhD.
ветеринарии. Спасибо. Рахмет. Спасибо, Владимир Владимирович. Наверное, у нас самый активный сегодня был Жүгінісов Куандык Дәулетбаевич. Наверное, предоставим, наверное. Сөйлейін, пікір айтам де, ойыңыз бар ма? Рахмет, сөз бергеніңізге. Біріншіден осы диссертация жасаушы диссертантты құттықтағым келеді. Екінші, осы жерде өзімізге сабақ берген ұстазымыз профессор Нұрлан Нұралдановичті осы диссертантының шәкіртінің шығып жатқанымен құттықтаймын. Айтылып жатқан сын пікірлер әрине орынды. Дегенмен де осы жұмысты орындау барысында ең жақсы сильная сторона дейді ғой. Ең мықты тұстары диссертацияның бар, оны атап өтпесе болмайды. Біріншіден диссертацияның қазақ тілінде жазылуы. Жалпы өзіміздің мемлекеттік тілде диссертацияларды қарап жүрмін. Солармен осы уақытқа дейін жазылған қазақша диссертациялардың арасында соңғы уақыттағы осы көшілгері десек болады. Және осы диссертацияны орындау барысында жасалған, алынған зерттеу нәтижелерінің статистикалық өңделуі өте жоғары деңгейде. Сонымен қатар барлық осы кезгелген ғылыми зерттеудің артында практикалық бір шығым болады. Ол мынау осы вакцинаның өндіріске енгізілуі. Және өндіріске енгізілуі, және үлкен дозада өндіріске шығуы. Бұл зерттеу жұмысының өте жоғары деңгейде екенін көрсетеді. Дегенмен де қандай да бір жұмыс кемшіліксіз болмайды. Кемшіліктері әрине баршылық. Ең бірінші, біз кемшілікті осы мынау атап өтпесек те болмайды. Бірінші кемшілік ол мына қазақ тілінде жазылған кейбір стилистикалық қателер, грамматикалық қателер баршылық. Оны айтып өтпей болмайды. Мысалға, құтырық вирусын инактивациялаудың толықтығын анықтау дейді. Былай қарасаңыз түсінікті, бірақ бұл ғылыми стилде жазылмаған. Былай қарасаңыз толықтық деген сөздің бір мағынасы семіздік дегенге алып келеді. Қазақшаны аса қатты ұқпайтын адамдар оқса, құтырық вирусының инактивациялаудың семіздігін анықтау ма деп ойлап қалуы мүмкін. Бұл бір. Екінші, бұны басқаша ұсынар едім мен. Бұл құтырық вирусының белсенділігінің толық жойылуын анықтау деп ұсынсақ дұрыс болар еді. Болмаса инактивтендірілуін анықтау деп жазу керек. Өйткені инактивация ол процесс, ол толық жүру керек. Сіз оны жарты жолдан тоқтатып тастамайсыз ба? Вирус толық өлмей жатып. Сондықтан вирустың белсенділігінің толық жойылуы деп жазса дұрыс болар еді. Екінші кемшілік. Диссертацияның тақырыбына қатысты. Біз GMP қазір сән болды. GMP талаптары деген. Бұны бірақ диссертацияның ішінде GMP талаптары, ол жаңа айтып өттім өз сөзімде, ол жиынтық ұғым. Оның ішінде өндірістік алаңның сәйкестігі, оған қолданылатын құрал жабдықтардың валидациясы, оның калибровкасы, оның жаңағы вакцинаны әзірлейтін персоналдардың соған сәйкестігі, сонымен қатар осы вакцинаны бақылаудың, яғни сапасын бақылаудың негізгі параметрлерін анықтау осы зерттеуден тыс қалып қалды. Сондықтан бұл әрине диссертанттың кінәсі емес шығар, дегенмен де болашақта ескере жүретін нәрсе ұсыныс ретінде қабылдағайсыздар. Бұл сын емес, бұл ұсыныс. Сондықтан бұл көбіне зерттеу
мынау масштабирование дейді ғой, орысшалап айтқанда. Яғни өндірістік жағдайға бейімдеуге көбірек керек. Осында болашақта ескере жүргейсіздер деп айтып жатырмын. Үшінші, вирустың жаңа диссертант айтты, жасуша өсіндісін қолданып, С-13 клоны. С-13 клоны ол әуел бастан стационарлық әдіспен бейімделген. Оны диссертант суспендиялық әдіске бейімделді деп жазды. Стационарлық әдіске және суспендиялық әдіске бейімделген жасуша өсіндісі ол 1-2-3 күннен кейін вирус клетка өзінің анау өсіретін ыдысының қабырғасынан ажырап суспендияға жүзімдік күйінде өсіп шығады. Ондай клеткадан вирустың цитопатологиялық, яғни белсенділігін анықтау мүмкін емес. Оны арнайы жаңа флуоресценциялық әдіспен анықтайды. Ол тағы бір кемшілік. Одан бөлек жаңағы ең бірінші көрсеткіш біз айтып өттім. Бұл ғылыми мақаланы соған көп көңіл бөліп, соны көрсету керек еді. Ол тыс қалды, ең басты шықты деді. Ол қаншалықты, қандай неге показательге, қандай процентілі қандай, ол жөнінде ақпарат диссертацияның бір жерінде ең болмаса қосымшасында көрсетіп кету керек еді. Және бұл осы айтылған кемшіліктер әрине диссертант болашақта ескеріп жүреді деген ойдамын. Бұл әлде де зерттеулер болады. Бұл сын емес, бұл ұсыныс ретінде қабылдағайсыз деп есептеймін. Рахмет. Рахмет сізге, Қуандық Дәулетбаевич. Келесі. Тағы кешіріңіз, тағы бір мәселе айтылмай кеткен. Ең үлкен кемшіліктердің бірі деп ойлаймын. Маған диссертацияны алғаш бір рет жіберген кезде мен толық оқып шыққанмын. Ол жерде данылар өзгеше болды. Екінші рет кеше осы диссертация келет дегенің алдында, диссертация болатының алдында 1-2 күн бұрын жіберді. Ол жерде оқыған кезде мынау ең алғашқы жіберген диссертацияның версиясында тек қана иммуногендігін тек қана тышқандарға тексерілген. Басқа малда жоқ. Қазіргі жіберген диссертациясында итті сосын қойды қосқан. Ал бұл бәрімізге белгілі. Құтырық ол барлық жылы қанды жануарлардың барлығында болады. Сондықтан вакцина тек қана қой мен итке арналмаған. Ол шошқа да ауырады. Шошқа да ол жерде көрсетілген, жылқыға да, түйеге де, сиырға да. Қалған малдарға тексеру, оған егу дозасын анықтау қалай жүргізілді, сол назардан тыс қалған. Осы. Әріптестер, мен сөзімді аяқтадым. Рахмет. Сонда келесі сөйлемдеуші профессор Табынов Қайсар Қазыбаевич, диссертациялық кеңестің төрағасының орынбасары. Құрметті әріптестер, осы бүгін өте қызықты отырыс болды бізде жалпы. Енді жан жақты өте терең сұрақтар қойылып жатыр. Енді мына жақта мен айта кетейін, жалпы осы диссертант былайша айтқан кезде өзінің ғылыми зерттеуін дұрыс жақсы жүргізіп, өзінің көздеген мақсатына жету үшін, яғни оның негізгі мақсаты бұл диссертацияны қорғап шығып, PhD доктор дәрежесін алу ғой. Енді бұл тұста бірнеше шарт орындалу керек. Ең алдымен бұл мықты ғылыми жетекші. Енді бұл тұрғыдан ешбір мәселе жоқ, өздеріңіз білесіз, Нұрлан Нұрлдинович, жалпы біз Қазақстанда ғана емес, шетелде де белгілі ғалым, оның үстіне мына соңғы үздік ғылыми қызметкер байқауында жеңімпаз атанып, енді толығымен өзінің дәйектілігін жалпы көрсеткен азамат. Екінші шарт бұл жалпы материалдық техниканың және қаражаттың болуы. Бұл тұрғыдан да
барлығы дұрыс орындалды, яғни бұл жұмыс антиген өндірістік орынды орындалды. Өздеріңіз білесіз, бұл баяғыдан белгілі мекеме, әртүрлі вакциналарды шығаруда, оның үстіне толық былайша жағдай жасалынған ол жақта. Енді осындай факторлардың бәрі толығы бар, сондай сәт енді бұл жалпы әсемнің басына түскен бақыт деп санау керек негізі. Енді бірақ дегенмен енді өздеріңіз барлық айтылған кемшіліктер әрине орынды, кейбіреулері әсіресе. Бірақ дегенмен мен ойымша енді әсем анау негізі мен алдыңғы отырыста айтқан болатын, басқа диссертацияны тыңдаған кезде жалпы неге мына жерде статистика орындалмаған, неге граф бат, призм пайдаланбады деген сияқты осындай негізі ескертпелер болған кезде бұл толық өзіне соны қабылдап бүкіл жұмысын сол статистикалық анализді толыққанды жүргізді. Ол тұрғыдан мен негізі айтуым керек, бұл әсенің жасаған үлкен жұмысы деп білемін негізі өзім. Ал енді былай өздеріңіз байқадыңыздар, жалпы доклады жақсы болды әсенің. Оны да атап өту керек, өйткені бізде диссертациялық отырысында әртүрлі адамдар болды, оны да мойындау керек. Екі сөздің басын қоса алмайтын адамдар да болды. Ол тұрғыдан мен былай ашық өзім ойымды білдірдім, және ондай адамдар бізге өтпеді кеңестен. Оны да атау керек. Енді бұл тұрғыдан бізде әрине мына жерде НИПБ-дағы мен әріптестерім, енді бұлар өздері сол вакцинаны өндірумен айналысатын азаматтар. Соған байланысты олар техникалық жалпы тұрғыдан сондай бір спецификалық дейді, сұрақтар қояды. Бұл негізі өте дұрыс жағдай негізі. Бірақ дегенмен мына жақта мен енді Нұрлан Нұралдинов өзі атап өтті, әр жұмыстың өзінің кемшілігі болады. Бұл әр жұмысты болады. Ондай бір идеалды жұмыс мен көрген емеспін шын айта берем. Бірақ дегенмен біз бұл жақта бұл осы қазіргі отырыс ең басты мақсаты бүгінгі осы диссертацияны қорғап жатқан адам қаншалықты PhD дәрежесін алуға лайықты, соны анықтау. Енді бұл тұрғыдан мен жалпы әсемін былай дайын маман деп көріп тұрмын өзім. Бірақ әрине енді әріде біліктілігін арттыру керек, бірақ дегенмен дайын маман деп білемін. Соған байланысты жалпы сіздерді осы жақсы бұл мәселені ескере алып дауыс беруге шақырамын. Рахмет. Рахмет, Қайсар Қазыбаевич. Соңғы қорытынды сөз ізденуші Әбдуәлиева Әсем Әбдімұратовнаға беріледі. Құрметті диссертация кеңесінің төрағасы, мүшелері және қатысушылар, жаңағы жоғарыда аталып кеткен әсіресе Қуандық Дәулетбекович, кешіресіз, сіздің айтқан ескертпелеріңізді міндетті түрде орындауға рұқсат келісімді беремін. Және мына жерде атаған сын пікірлер болды, сол сын пікірлерге орындауға өзімнің уәдемді беремін, және сіздерге үлкен рахмет. Біріншіден, Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университетіне түсіп, осы докторлық диссертациялық жұмысымды бастап, ең бірінші кіріспемізді бастаған осы антиген ғылыми өндірістік кәсіпорында Нұрлан Нұралдиновичтің жетекшілігімен атқарылған жұмыста маған өте көп үйреткен ғалымдар, ветеринария жаңағы вирусология бөлімінің ғылыми қызметкерлері, сонымен қатар культура өсіру жасушалық биотехнология бөлімі болды. Сол жердегі ғалымдарға үлкен алғысым шексіз, және өзімнің жұмыс істеп отырған мынау биологиялық қауіпсіздік кафедрасына, сонымен қатар осы жерде тыңдап отырған уақыттарын бөліп келген тыңдаушыларға өте алғысым шексіз. Барлығыңызға рахмет. Құрметті кеңес мүшелері, жасырын дауыс беру үшін диссертациялық кеңестің есеп комиссиясы мына құрамда ұсынылады. Табынов Қайсар Қазыбаевич, Сарыбаева Динара Амангелдіқызы, Кирпиченко Владимир Владимирович. Қолдайсыздар ма, кеңес мүшелері? Онда дауыс берейік. Қарсылықтарыңыз жоқ па? Есеп комиссиясына бір ауыздан бекітілді. Комиссия мүшелері, жұмыстарыңызға кіріссеңіздер болады. Кеңес мүшелері, дауыс беріңіздер.
Қалғандарыңыз шыға тұрсаңыздар бір жұмыс жасайық, қорытындыға шақырамыз. Жасырын дауыстың нәтижесін айту үшін сөз есеп комиссиясының төрағасы профессор Табынов Қайсар Қазбаевшыға беріледі. Құрметті әріптестер, диссертациялық кеңес сайланған есеп комиссиясының мәжілісінің нөмір 7-ші хаттамасы. Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университеті жанындағы 6D12-01-00 ветеринариялық медицина мамандығы бойынша философия доктор PhD дәрежесі үшін диссертацияларды қорғау жөніндегі диссертациялық кеңестің есеп комиссиясының мәжілісі. Жануарлар құтырғына қарсы рабдавак антирабиялық вакцинаны өндіру технологиясын GMP стандарттарына сәйкес әзірлеу тақырымдағы Абдуалиева Әсем Абдимұратованың диссертациясын қорғау бойынша төменгі шешімдердің бірін қабылдау үшін электронды форматта жасырын дауыс беру нәтижелерін есептеу үшін философия докторы дәрежесін алу үшін келесі құрамда есеп комиссиясы сайланды. Есептеу комиссиясының төрағасы Табынов, есептеу комиссиясының мүшелері Сарыбаева, Кирпиченко. Диссертациялық кеңестің тұрақты құрамы 7 адамнан бекітілген, сондай-ақ диссертациялық кеңестің уақытша құрамына қосымша дауыс беру құқығымен диссертациялық зерттеу тақырында сәйкес 7 адам енгізілген. Жасырын дауыс беру ресми рецензенттер 2 адамнан қатысты, жасырын дауыс беруге барлығы 16 адам қатысты. Жіберілген электрондық бюллетендер 16, жіберілмеген бюллетендер саны 0. Жасырын дауыс беру нәтижелері. Бірінші, философия, PhD философия доктор дәрежесін беру 16. Қалғандары диссертациялық пысықтау жіберу 0, диссертациялық қайта қорғау 0, және философия доктор дәрежесін беруден бас тарту 0. Яғни 16 дауыс толық берілді. Жарамсыз бюллетендер саны 0. Қорғау бағасы 91%, әріптік А тері минус, балмен 91, дәстүрлі 5. Сонымен рахмет. Рахмет, Қазбай Қараевич, жұмысыңызға. Есеп комиссиясының хаттамасын бекіту үшін ашық дауыс беріңіздер. Қол көтерейік. Бекіту үшін хаттаманы бір ауыздан бекітілді. Енді Абдуалиева Әсем Абдимұратовнаның диссертациясы бойынша диссертациялық кеңестің дайындаған қорытындысын жобасын талқылайық. Құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері, сіздерде әрқайсыларыңызда жоба бар. Жобаны диссертациялық кеңес дайындалған мүшелері, осыған байланысты өздеріңіз қарап шықсаңыздар, қосатындарыңыз болса қосыңыздар, алатындарыңызды алыңыздар, бұның бәрін оқып жатпайық. Қорытынды 5 неден тұрады, 6 неден тұрады. Соған байланысты өздеріңіз беретін жалпы жұмыс бойынша жазылған бұл жерде қорытынды бүгінгі қорғау тақырыбына байланысты жұмыстың қорытындысы, диссертациялық кеңестің өзектілігі бар, онымен қатар жұмыстың ғылыми негізделген жаңа нәтижелері бар, докторант алған нәтижелердің логикалық байланысы бар, ресми пікір берушілер айтып кетті, рецензенттер осының бәрі осының үшін жазылған. Қосатындарыңыз болса, алып тастайтын болсаңыздар, осыған әр диссертациялық кеңес, оны мен өзімнің орынбасарым Табынып Қайсар Қазбаевшыға тапсырамын. Қайсар Қазбаевш, өзіңіз қорытындыға Динара Амангелдіңіз екеуіңіз қарап, жан жақтан тағы да ұсыныстар болатын болса, қосатын болса, алатын жерлер болатын болса, соны өздеріңіз толықтап, кейін мақұлдасақ деген ол уақыт алмай, оның бәрін оқып жатып жалпы. Енді айтылған ұсыныстар, түзетулер мен қорытындысы толық қабылданды деп есептейік. Тағы да бір мәселе бар, ол диссертациялық жіктемелік белгілер. Сіздердің әрқайсыларыңызда диссертацияның жіктемелік белгілері бар.
осыған белгі қояйық. Диссертация нәтижелерінің сипаты бірінші. Бірде екіде маңызды қолтанбалы мәселелердің шешімін қамтамасыз ететін ғылыми негізделген техникалық, экономикалық және технологиялық зерттеулер баяндалған. Екінші жіктеме белгілері диссертация нәтижелерінің жаңалық деңгейі. Нәтижелері жаңа болып табылады, жекелеген нәтижелері жаңа емес, нәтижелерінің елеулі бөлігі жаңа емес. Екі де бір нәтижелері жаңа болып табылады. Үшінші жіктеме диссертация нәтижелерінің құндылығы жоғары қанағаттанарсыз. Үште бір жоғары деп есептейміз. Диссертация тақырыбының жоспарлы зерттеулермен байланысы 4-2. Бесінші диссертацияның қолтанбалы маңызы бар нәтижелер ендіру. Салалық деңгейде ме, салалық аумақта ма? Салалық аумақта. 5-3. Алтыншы диссертацияның қолтанбалы маңызы бар нәтижелерін кеңінен қолдану жөніндегі ұсыныстар 6-1 кеңінен қолдану қажет етеді, 6-2 кеңінен қолдауды қажет етпейді. 6-1. Рахмет. Құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері, ресми оппоненттер, қатысушылар, диссертация кеңестің шешімі. Бірінші, диссертациялық кеңес туралы ережеге сәйкес диссертациялық кеңестің қорытындысын қабылдау. Диссертациялық кеңесте Абдуалиева Әсем Абдымұратованың жануарлар құтырғына қарсы Рабдавак антирабиялық вакцинасын өндіру технологиясын GMP стандартына сәйкес әзірлеу тақырыбында көпшілік алдында диссертация қорғау негізінде орташа балы 91, әріптік жүйесі А-, 5 жақсы, өте жақсы, 16 қолдады, қарсы болмады. Диссертациялық жұмыс 6-ды, 120-100, ветеринарлық медицина мамандығы бойынша философия, PhD докторы дәрежесін алудағы толықтай талаптарға сәйкес келеді. Үшінші, Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің ғылыми дәрежелер беру ережесіне және Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университетінің диссертациялық кеңес туралы үлгі ережесіне 21 жылғы 25 мамырдағы номер 10 хаттамасына сәйкес жануарлар құтырғына қарсы Рабдавак антирабиялық вакцинасын өндіру технологиясын GMP стандартына сәйкес әзірлеу диссертациялық жұмысы бойынша Абдуалиева Әсем Абдымұратовнаға 6-д 120-100 ветеринарлық медицина мамандығы бойынша философия PhD докторы дәрежесі берілсін. Осымен диссертациялық кеңес өз жұмысын аяқтайды. Барлықтарыңызға алғысымыз шексіз. Алдағы демалыстарыңыз жақсы өтсін. Кездескенше аман сау болыңыздар. Рахмет барлықтарыңызға.